Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бүгінде әлем 4-ші революциялық дәуіріне техникалық, экономикалық және әлеуметтік салалардағы терең, қарқынды өзгерістер кезеңіне қадам басып келеді деген еді. Соңғы 10 жыл ішінде еліміз ақыл-ойға жүгінетін инновациялық дамуды қолға алды. Берілген суреттерге қарап, бүгінгі сабақтың тақырыбына болжам жасаңыз. Оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбына қатысты дұрыс болжам жасай алдыңыздар деген сенімдемін. Бұл әрине елімізде соңғы 10 жыл ішінде қарқынды дамып келе жатқан биотехнология саласы. Биотехнология саласы еліміздің әртүрлі салаларында, ауыл шаруашылығында, тағам өнеркәсібінде, фармацевтикада, биоэлектроникада және биоэнергетикада қолданылады. Олай болса, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы. Биотехнологияның негізгі бағыттары және отандық жетістіктері. Бүгінгі сабақта әртүрлі стильдегі мәтіндердің тақырыбын, қызметін, құрылымын, тілдік ерекшелігін салыстыра талдайсыз. Сабақтас құрмалас сөйлем және оның мағыналық түрлері туралы мәлімет аласыз. Оқушылар, биотехнология туралы толығырақ мәлімет алу үшін оқылым мәтіндерімен танысайық. Бірінші, А мәтіні. Биотехнология дегеніміз – биологиялық организмдердің қатысуымен жүретін процестерді адамның мақсатына сай өзгерту арқылы өндірісте пайдалану. Биотехнология деген терминді алғаш рет 1919 жылы венгр ғалымы Карл Эрике енгізді. Қазіргі биотехнологияның басты мақсаты – өсімдіктердің жаңа сорттарын, жануарлардың асыл тұқымын шығару. Оны адам өміріне қажетті заттар өндіру үшін биологиялық нысандар мен процестерге негізделген жаңа ғылымның және өндірістің сапасы деп қарауға болады. Қазіргі биотехнологияның мынадай негізгі бағыттары бар. Микробиологиялық өндіріс, жасушалық инженерия, гендік инженерия. Биотехнологияның биологиялық әдістерін қоршаған ортаны ластанудан тазарту үшін қолданады. Ластанған суларды микроорганизмдердің көмегімен тазартады. Үлкен қалалардың, өндіріс орындарының шығарған зиянды қалдықтары бактериялардың көмегімен залалсыздандырылады. Метал қалдықтары мен уран, мыс, кобальт ластанған суларды тазарту үшін улы заттарды өз жасушаларына жинайтын бактериялардың түрлерін пайдаланады. Биотехнология экологиялық мәселелерді шешуге қатысады. Оқушылар, А мәтінінің мазмұны түсінікті болса, келесі екінші Ә мәтініне өтейік. Ә мәтіні. Қазақстанда биотехнология саласы қарқынды дамып келеді. Мәселен, отандық ғалымдар биоүйлесімді желім әзірлеп шығарды. Оның қолданылу аясы медицина мен биология. Биоүйлесімді желім қарапайым хирургиялық тігістерді алмастыруы мүмкін. Бұл жобамен ұлттық биотехнология орталығының ғалымдары бірнеше жылдан бері шұғылданып келеді. Мамандардың айтуынша, олар осыған ұқсас материалдардан 100 есе сапалы төзімділігі жоғары материалға қол жеткізген. Бүгінгі күні дүние жүзінде медициналық желім жасап шығарумен бар болғаны бірнеше ғана ғылыми топ айналысады. Қазақстандық ғалымдардың әзірлемелері импорттың орнын отандық өніммен алмастыруға және алдағы уақытта шетелдік нарыққа шығуға мүмкіндік береді. Қазір биотехнология орталығы басқа да бағыттар бойынша жұмыс жүргізуде. Айталық, ғалымдар ауыл шаруашылығында гербицидке төтеп беретін бактериалды ген егілген мақтаның ерекше сортын жасап шығарды.
Мұндай мақта сортын жетілдіру келешекте өнімділіктің артуына қаншалықты әсерін тегізеді десеңізші. Оқушылар, біз сіздермен екі түрлі стильдегі мәтіндермен таныстық. Енді осы оқылым мәтіндері бойынша тапсырма орындау үшін экранға назар аударыңыздар. Мәтіндерді салыстыра талдаңыз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, жауаптарыңызды экрандағы жауап үлгісімен салыстырып көріңіздер. А мәтіні. Тақырыбы – биотехнологияның шығу тарихы. Мақсатты аудиториясы – жас өспірімдер мен ересектерге арналған. Құрылымы – кіріспе негізгі қорытынды бөлімнен тұрады. Стилі – ғылыми. Екінші әмәтіні. Тақырыбы – Қазақстандағы биотехнологияның қарқыны. Мақсатты аудиториясы – жас өспірімдер мен ересектерге арналған. Құрылымы – кіріспе негізгі қорытынды бөлімнен тұрады. Стилі – публицистикалық. Екі мәтіннің ұқсастығы. Екі мәтінде де биотехнология туралы айтылған. Мақсаты – өзекті мәселе туралы ақпарат беру. Енді екі мәтіннің тілдік ерекшелігіне өтейік. А мәтіні. Мәтіндегі ақпараттар нақты, дәл, анық айтылған. Ғылыми стильге тән сөздер тек тура мағынада берілген. Тақырыпқа қатысты термин сөздер кездеседі. Микробиология, жасуша, тұқым, гендік инженерия, металл, микроорганизм, бактерия, экология. Дәлелдер мен дәйектемелерге негізделген. Екінші ә мәтіні. Мәтін көпшілікке жаңа ақпаратпен әсер етуді көздейді. Мәтінде нақты ақпараттар беріліп, көзқарастар дәйектемелер арқылы дәлелденген. Тақырыпқа қатысты термин сөздер мен баға беруші сөздер кездеседі. Биоүйлесімді желім, отандық өнім, бактериалды ген, қарқынды даму. Ойды әсерлі леппен жеткізу үшін риторикалық сұрақ қолданылған. Оқушылар, сіздердің де жауаптарыңыз біздегі жауап үлгісіне сәйкес келеді деген үміттемін. Сабағымыздың келесі кезеңіне өтейік. Сабақтас құрмалас сөйлем. Құрамындағы алғашқы жай сөйлемінің баяндаушы тиянақсыз тұлғада келіп, екіншісіне бағына байланысқан құрмаластың түрі. Мысалы, мал шаруашылығында биологиялық белсенді тамақ қоспалары мен минералды витаминдерді жүйелі қолданса, малдың жаңа тұқымын өсіру мәселесі шешіледі. Берілген құрмалас сөйлемнің алғашқы жай сөйлеміндегі қолданса баяндаушы шартты рай тұлғасында тиянақсыз келіп, екінші жай сөйлеміне бағынып тұр. Сабақтас құрмалас сөйлем құрамындағы бағыныңғы сөйлемдерінің басыңғы сөйлемдермен мағыналық қарым-қатынасына қарай алты түрге бөлінеді. Бірінші – шартты бағыныңғы, екінші – қарсылықты бағыныңғы, үшінші – себеп бағыныңғы, төртінші – мезгіл бағыныңғы, бесінші – қимылсын бағыныңғы, алтыншы – мақсат бағыныңғы. Оқушылар, енді сабақтас құрмалас сөйлемнің мағыналық түрі шартты бағыныңғы сабақтас құрмалас сөйлеммен танысайық. Шартты бағыныңғы сабақтас құрмалас сөйлем – бағыныңғы сөйлемі басыңғы сөйлемдегі ойдың болу-болмау шартын білдіретін сабақтастың түрі. Сұрақтары – қайтсе, нетсе, қайтпей, нетпей, қайткенде, неткенде. Шартты бағыныңғы сабақтас құрмалас сөйлемнің жасалу жолдары. Бірінші – етістіктің шарттырай түрі сасе жұрнақтары арқылы жасалады. Мысалы,
Биотехнология әдісімен ауа азот арқылы қоректенетін микроорганизмдерден бактериялы тыңайтқыштар дайындаса, топырақтың құнарлығы 2 есе артар еді. Екінші, болымсыз етістікке көсемшенің үй жұрнағының жалғану арқылы жасалады. Мысалы, биотехнология саласының дамуына қолдау көрсетпей, жаңа жетістіктерге қол жеткізу мүмкіндігі болмайды. Европа елдері биотехнологиялық дәуірге ертерек көшкенде, Жапониядан едәуір ілгері жүрер еді. Оқушылар, сабақтас құрмалас сөйлем мен оның мағыналық түрлері туралы мәлімет түсінікті болса, тапсырмалар орындауға өтейік. Шартты бағыныңқы сабақтас құрмалас сөйлемдерді қолдана отырып, төмендегі сұрақтарға жауап жазыңыз. Оқушылар, дайын болсаңыздар, өз жауаптарыңызда біздегі жауап үлгісімен салыстырып көріңіздер. Бірінші сұрақтың жауабы. Биотехнологиялық әдістердің көмегін қолданатын болсақ, селекция процесін жүргізуде ежелден қолданып келе жатқан тәсілдерді едәуір жеңілдетуге, тездетуге болады. Екінші сұрақтың жауабы. Жиі қолданатын өнімдерге зер сала қарасақ, дәрі-дәрмектер, белоктар, ферменттік препараттар, табиғи бояулар, хош иісті заттар, витаминдер және басқа да биологиялық активті қосындылар барлығы да биотехнология жолымен алынады. Биотехнологияның қыр-сырын сауатты білмей, адамдар арасындағы гендік модификацияланған азық-түліктер туралы жаңсақ пікірлер жойылмайды. Оқушылар, сіздердің де жауаптарыңыз біздегі жауап үлгісіне сәйкес келеді деген үміттемін. Олай болса, сабағымыздың келесі тапсырмасын орындауға көшейік. Биотехнология мамандығына оқысы келетін оқушылар үшін хабарландыру құрастырып жазыңыз. Мәтіннің құрылымы мен рәсімделуін ескеріңіз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, экрандағы жауап үлгісіне назар аударыңыздар. Құрметті 10-11 сынып оқушылары, сіздерді биотехнология мамандығы бойынша бакалаврлар, магистрлер мен PhD докторларын дайындайтын биотехнология және микробиология кафедрасының ашық есік күніне шақырамыз. Іс шараның өткізу мерзімі мен уақыты 14 желтоқсан 2020 жыл сағат 10:30. Өткізу орны Алматы қаласы Әл-Фараби даңғылы 71. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті бас ғимаратының акт залы. Қосымша ақпаратты 8-777-111-11-01 телефоны арқылы алуға болады. Биотехнология және микробиология кафедрасы. Оқушылар, хабарландыру мәтіні ресми іс-қағаздар стиліне тән екендігі белгілі. Ресми іс-қағаздар стилі құжаттар тілі болғандықтан мәтінді арнайы үлгімен жазуды қажет етеді. Сіздер де тапсырманы сол үлгіге сәйкес орындады деген ойдамын. Олай болса, сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта сіз әртүрлі стилдегі мәтіндердің тақырыбын, қызметін, құрылымын, тілдік ерекшелігін салыстыра талдадыңыз. Сабақтас құрмалас сөйлем және оның түрлері туралы мәлімет алдыңыз. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.
Здравствуйте! Мы продолжаем изучение раздела «Молодежь и средства массовой информации». Тема урока – хроника в историческом детективе. И сегодня вы познакомитесь с творчеством Бориса Акунина, выясните причины его феноменальной популярности, прочитайте фрагмент романа «Азазель», рассмотрите особенности жанра исторического детектива, примите участие в дискуссии по предложенной проблеме. Сегодня на полках книжных магазинов огромное количество самой разной печатной продукции. Сориентироваться и выбрать ту книгу, которая станет одной из самых любимых, достаточно сложно. Ребята, а как вы выбираете книги для чтения? Составьте ассоциативный куст. Ваш выбор может осуществляться по следующим принципам. По рекомендации друзей, по рекомендации родителей, учителей, по рейтингу, по аннотации книги, по оформлению, по наличию иллюстрации, по престижности, по жанру. Чтобы помочь вам в выборе книг и сделать его осознанным, я предлагаю вам познакомиться с творчеством одного из самых популярных писателей современности Бориса Акунина. Борис Акунин, настоящее имя Григорий Шалович Чхартишвили, русский писатель, ученый-японист, общественный деятель, литературовед, переводчик. Также публиковался под литературными псевдонимами Анна Борисова и Анатолий Брусникин. Родился он 20 мая 1956 года в семье офицера. В 1958 году родители переехали в Москву, где он окончил историко-филологическое отделение Института стран Азии и Африки, получил диплом историка-японоведа. Занимался литературным переводом с японского и английского языков. Переводы стали хорошей литературной школой для будущего писателя. «Я учился у авторов, которых переводил», — скажет он позже. В конце 90-х годов он начинает писать собственное произведение, которое публикуется под псевдонимом Б. Акунин, японского происхождения. Японское слово «акунин» не имеет адекватного перевода. Приблизительно его можно перевести как «злой человек», «злодей». Иероглиф вы видите на слайде. В 1998 году он начинает работать над литературным проектом «Приключения Эраста Петровича Фандорина», который оказался очень успешным. Первым произведением этого цикла стал роман «Азазель». Давайте узнаем значение этого слова. Азазель – это демон в древнееврейской мифологии. В книге Еноха Азазель – предводитель допотопных гигантов, восставших против Бога. Он обучил мужчин оружейному искусству и научил их воевать. Ребята, подумайте и ответьте на вопросы. Ваши ответы могут быть такими. Первый вопрос. Как вы думаете, почему автор называет роман таким странным и незнакомым рядовому читателю словом? Ответ. Для того, чтобы заинтриговать читателя, придать повествованию загадочности и таинственности. Второй вопрос. С каким булгаковским героем мы можем связать название этого романа? Ответ. Одного из приближенных Воланда в романе «Мастер и Маргарита» звали Азазелла. Третий вопрос. К какому литературному жанру принадлежит роман «Азазель»? Ответ. Это литературный исторический детектив. Ребята, выполните следующее задание. Соотнесите писателей с их литературными персонажами. Проверьте правильность соответствия. Агата Кристи, Эркюль Пуаро. Гилберт Кит Честертон, его герой отец Браун. Эдгар Аллан По, его сыщик Агюст Дюпен. Жорж Сименон, комиссар Мегре. И Артур Конан Дойль, его знаменитый герой Шерлок Холмс.
Давайте поговорим о главном герое романа «Азазель» – Эраст Петрович Фандорин. Кто он такой? Чем он занимался? Обычный он человек или нет? Эраст Петрович Фандорин родился 20 января 1856 года в старинной дворянской семье. Его мать умерла во время родов, и отец то ли с досады, то ли в насмешку над горькой судьбой назвал сына Эрастом. В известной сентиментальной повести Карамзина «Бедная Лиза» героиню Лизу погубил юноша Эраст. Интерес ко всему, что связано с расследованием преступлений, привел его в Московское полицейское управление. Волей случая он оказывается вовлечен в расследование загадочного самоубийства студента, обернувшееся разоблачением таинственной и могущественной организации «Азазель». Фандорину удается распутать дело «Азазель». В ходе расследования Эраст Петрович выясняет, что фортуна, столь немилостивая к его родителю, наделила его способностью выигрывать всегда и во все игры, связанные с азартом и риском. Кроме того, сыщик Эраст Фандорин наделен многими достоинствами. Он отменно дерется, кристально честен, галантен с женщинами, политкорректно рассуждает о России и ее будущем. Он истинный патриот. Наконец, он наблюдателен, чрезвычайно везуч, умеет логически рассуждать и делать верные выводы из своих суждений. На протяжении всего романа он предстает перед нами как человек чести. Он смел и отважен, не умеет и не хочет играть на публику. После разоблачения организации «Азазель» Фандорин собирается жениться на богатой и красивой девушке Елизавете Колокольцевой. Руководители «Азазель» мстят Фандорину и убивают невесту в день свадьбы. В последней сцене романа герой бредет по Москве, и прохожие поражаются, что при очевидной его молодости у него совершенно белые, будто примороженные инеем, виски. Ребята, как вы думаете, что господствует над героями? Чувство, разум или судьба? Почему? Как вы объясните концовку романа? И изменили бы вы ее? И как? Ваши ответы могут быть такими. Думаю, что над героями господствует судьба, потому что погибают совсем молодые люди, которые могли прожить долгую и счастливую жизнь. Вряд ли, руководствуясь разумом, кто-нибудь бы выбрал себе такой печальный финал. Автор намеренно оставляет Эраста Петровича в живых, чтобы тот приложил свои таланты на благо страны. Я бы изменила финал романа, сделала бы его счастливым. Ребята, прочитайте отрывок из романа с описанием внешности Фандорина. Ворчание добрейшего Ксаверия Феофилактовича произвело на письмоводителя удивительное действие. Он отчего-то смешался, щеки залились краской, а длинные девичьи ресницы виновато дрогнули. Раз уж речь зашла о ресницах, уместно будет описать внешность Эраста Петровича поподробнее, ибо ему суждено сыграть ключевую роль в поразительных и страшных событиях, которые вскоре воспоследовали. Это был весьма миловидный юноша с черными волосами, которыми он втайне гордился, и голубыми, увы, лучше бы тоже черными, глазами, довольно высокого роста, с белой кожей и проклятым неистребимым румянцем на щеках. Экранизация романа Факунина была более чем успешной, благодаря в том числе талантливой игре российских актеров Егора Бероева, Олега Меньшикова, Ильи Носкова. Ребята, посмотрите на кадры из фильмов и сравните героев, сыгравших Фандорина в разном возрасте, с описанием из романа. Прокомментируйте. Ваш ответ может быть таким. Илья Носков, сыгравший Фандорина в фильме «Азазель», соответствует книжному описанию в полной мере. В сегодняшней кругозор на карте представлены интересные факты и цифры по творчеству Акунина. Книги Акунина переведены на 35 языков мира и изданы во многих странах Европы.
За сравнительно короткое время он написал 62 романа, многие из которых были экранизированы. В 2009 году за постоянное обращение к японской теме он был награжден литературной премией Японии «МОМА» и высокой государственной наградой Ордена Восходящего Солнца. Ребята, подумайте и ответьте, в чем была причина столь ошеломительного успеха книг Акунина? Заполните дискуссионную карту, высказав свою позицию. Ваши ответы могут быть такими. В чем была причина столь ошеломительного успеха книг Акунина? Наличие яркого героя, занимательно динамичный развивающийся сюжет, интерес к прошлому, развлекательный характер. Позиция «да». В современной словесности отсутствует герой, подобный Фандорину. Яркий, запоминающийся образ интеллигентного сыщика, сюжет и интерес к прошлому стали факторами феноменальной популярности книг Акунина. Позиция «нет». Книги Акунина не развлекательного характера, а напротив – познавательного. Читая его книги, оказываешься в другой эпохе, в другой стране. Становишься свидетелем реальных исторических событий и судеб людей. На этапе рефлексии я предлагаю вам заполнить трехчастный дневник «Знаю, узнал, могу». Ваши ответы могут быть такими. Знаю о том, что Борис Акунин – автор приключений Эраста Фандорина. Узнал об интересных фактах в творчестве Акунина, о причинах невероятного успеха его книг. Могу использовать полученные знания и умения в дальнейшей деятельности. Подведем итоги урока. Сегодня мы познакомились с творчеством Бориса Акунина, выяснили причины его феноменальной популярности, прочитали фрагмент романа «Азазель», рассмотрели особенности жанра исторического детектива, приняли участие в дискуссии по предложенной проблеме. Наш урок подошел к концу. Уверена, что он принес вам много пользы. До встречи на следующем уроке. Саламатсыздарма оқушылар, бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы тригонометрия формулалары. Және де бүгінгі сабақта негізгі тригонометриялық тепе-теңдіктерді қолдануды үйренесіз. Өткен сабақта біз келесі тригонометриялық тепе-теңдіктерді қорытып шығарған болатынбыз. Синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа тең 1. Бұл негізгі тригонометриялық тепе-теңдікті біз Пифагор теоремасынан шығардық. Ары қарай, осы тепе-теңдікке қарап, синус квадрат альфаны косинус квадрат альфа арқылы өрнектейік. Ол үшін косинус квадрат альфаны теңдіктің оң жағына қарма қарсылығымен шығарасыз. Сонда синус квадрат альфа тең 1 азайтылған косинус квадрат альфа пайда болады. Және керісінше, косинус квадрат альфаны қалдырып, синус квадрат альфаны сол жақтан оң жаққа қарай шығарыңыз. Сонда косинус квадрат альфа тең 1 азайтылған синус квадрат альфа пайда болады. Яғни, қазір сіздер негізгі 3 тригонометриялық тепе-теңдікті көріп тұрсыздар. Келесі, мына бірінші тепе-теңдікті косинус квадрат альфаға бөліп жіберейік, яғни сол жағында, оң жағында. Сонда синус квадрат альфа бөлінген косинус квадрат альфа тангенс квадрат альфаға тең, қосу косинус квадрат альфаны косинус квадрат альфа бөлсек 1 шығады, тең 1 бөлу косинус квадрат альфа. Ал енді осы бірінші тепе-теңдікті косинус квадрат альфаға емес, синус квадрат альфаға бөлсек. Синус квадрат альфа бөлінген синус квадрат альфа 1-ге тең, қосу косинус квадрат альфа бөлінген синус квадрат альфа катагенс квадрат альфа тең 1 бөлінген синус квадрат альфа. Яғни тағы да бір тепе-теңдік шықты.
Ал келесі тангенс альфа мен котангенс альфаның көбейтіндісі бірге тең. Өткен тангенс альфа ол синус альфа бөлу косинус альфа. Ал котангенс альфа ол косинус альфа бөлу синус альфа. Барлығы қысқарады да бір шығады. Назар аударыңыздар, айтылу керек маңызды мәселе. Мына бірінші негізгі тригонометриялық тепе-теңдікте синусында косинусында дәреже көрсеткіштері 2 болу керек, квадрат болу керек. Куб болған жағдайда, 4 дәреже болған жағдайда, басқа да дәреже болған жағдайда 1 шықпайды. Екіншісі, екінің арасында әрине қосу және олардың мына альфалары бірдей болу керек. Альфаның орнына кез келген өрнек жазылып тұруы мүмкін. Ең бастысы бұл екеуі бірдей болса болды. Тепе-теңдік орындалады. Ал мына соңғысына келетін болсақ, тангенс альфа көбейту котангенс альфа тең 1. Бұл жерде екеуінің кез келген дәрежесінде де 1 шыға береді. Мысалы, тангенс квадрат альфа көбейту котангенс квадрат альфа. Тангенстің 5-ші дәрежесі альфа көбейтілген котангенс 5-ші дәрежедегі альфа. Бұнда да 1 шығады. Ал енді осы тепе-теңдіктерді есеп шығаруда қолданайық. Синус квадрат 2x қосылған косинус квадрат 2x азайту 1. Біз негізгі тригонометриялық тепе-теңдікті білеміз. Синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа тең 1. Демек, мына алғашқы жазылған өрнекке назар аударыңыздар. Бұл жерде альфаның орнында 2x тұр. Олай болса, бұл өрнектің мәні 1-ге тең. 1 азайту 1, 0 шығады. Келесі өрнекте синус квадрат 3x қосу 1 азайту косинус квадрат 3x. Мына қосу 1-ді жапсаңыздар, синус квадрат 3x азайту косинус квадрат 3x. Мына тепе-теңдікті қолдана алмаймыз, өйткені ортасында азайту таңбасы тұр. Не істейміз? Косинус квадрат альфаны оң жаққа қарай қарама-қарсы таңбамен шығарайық. Сонда синус квадрат альфа тең 1 азайту косинус квадрат альфа деген тепе-теңдік бар. Және осы тепе-теңдікті біз оң жақтан сол жаққа қарай қолданамыз. 1 азайту косинус квадрат альфа. 1 азайту косинус квадрат 3x. Альфаның орнында 3x-ті көріп тұрмыз. Олай болса оның мәні синус квадрат альфаға тең. Біздің жағдайымызда синус квадрат 3x-ке тең. Қараңыздар, басында синус квадрат 3x тұр, қосу тағы да синус квадрат 3x шықты. Екі бірдей нәрсені бір-біріне қоссаңыздар, соның екеуі болады. Яғни 2 синус квадрат 3x шығады. Өрнекті ықшамдадық. Ары қарай, 1 қосылған тангенс квадрат альфа. Көбейтеміз синус квадрат альфаға. 1 қосылған тангенс квадрат альфа, немесе тангенс квадрат альфа қосылған 1, 1 бөлінген косинус квадрат альфаға тең екенін білеміз. Олай болса, жақшадағы өрнекті біз мынандай бөлшекпен ауыстырамыз. Яғни 1 бөлінген косинус квадрат альфа. Арғылай ол синус квадрат альфаға көбейтіледі. Мына синус квадрат альфа бөлшектің алымына көбейтіледі. 1-ге сонда алымында синус квадрат альфа шығады. Бөлінген косинус квадрат альфа. Ал синустың косинусқа қатынасын біз тангенс дейтін едік. Демек тангенс квадрат альфа шығады. Келесі тапсырма. 1 қосу косинус x-ті бөлеміз синус квадрат x-ке. Бұл жерде бөлшектің бөлімінен назар аударыңыздар. Синус квадрат x. Синус квадрат альфаны біз 1 азайту косинус квадрат альфа деп өрнектей аламыз. Олай болса, бөлімдегі синус квадрат x-тің орнына 1 азайту косинус квадрат x-ті жазамыз. Ары қарай, бөлшектің бөлімінде екі өрнектің квадраттарының айырымын көріп тұрмыз. Шынымен де 1-ді біз 1-дің квадраты деп көрсете аламыз. Болса 1-дің квадраты азайтылған косинустың квадраты x. Бұл жерде біз екі өрнектің квадраттарының айырымын қолданамыз. А квадрат азайтылған b квадрат. А азайту b көбейтілген а қосу b деп екі көбейшікке жіктеледі. Сонда а-ның орнында 1, b-ның орнында косинус x. Демек 1 азайту косинус x, көбейту 1 қосу косинус x пайда болады. Бұл бөлшектің бөлімі. Алымын сол күйінше көшіріп жазамыз. Енді 1 қосу x пен 1 қосу косинус x пен 1 қосу косинус x-ті қысқартып, 1 бөлінген 1 азайтылған косинус x-ті шығарамыз. Дәл алдыңғы мысалға ұқсас мысал, косинус квадрат x бөлінген 1 азайту синус x. Алымнан бастаймыз ба, әлде бөлімнен бастаймыз ба? Әрине, алымнан. Косинус квадрат альфа тең 1 азайту синус квадрат альфа екенін білеміз. Олай болса, косинус квадрат x тең 1 азайту синус квадрат x болады. Бөлшектің алымындағы косинус квадрат x-тің орнына 1 азайту синус квадрат x-ті жазайық. Ары қарай, 1-ді біз 1-дің квадраты деп көрсете аламыз. Сонда 1-дің квадраты азайтылған синустың квадраты x, ол a квадрат азайту b квадрат формуласын еске салып тұр. Яғни, көбейшіктерді жіктеп, a минус b көбейтілген a плюс b түрінде көрсетеміз. Бұл бөлшектің алымы. A бізде 1 болса, b
синус x. Яғни, бір азайтылған синус x көбейтілген бір қосылған синус x. Бөлімін сол күйінші көшірізіміз да қысқартамыз. Бір азайтыл синус x пен бір азайтыл синус x өзара қысқарады. Сонда бір қосу синус x қалады. Өрнек ұшамдалды. Келесі тапсырма. Бір қосылған котангенс квадрат x көбейтеміз бір азайтылған косинус квадрат x. Бірінші жақшада жазылған өрнекке назар аударыңыздар. Бір қосылған котангенс квадрат альфа тең бір бөлінген синус квадрат альфа екенін білеміз. Альфаның орнында x қана жазылған. Олай болса, бірінші жақшадағы өрнектің орнына бір бөлінген синус квадрат x-ті жазамыз. Ары қарай. Келесі жақшада бір азайтылған косинус квадрат x тұр. Бұны сіздер біліп отырған шығарсыздар. Бір азайтылған косинус квадрат альфа бізде синус квадрат альфаға тең. Олай болса, бір азайтылған косинус квадрат x-тің орнына синус квадрат x-ті жазамыз. Сонда көбейткенде синус квадрат x пен синус квадрат x қысқарады да, жауабында бір шығады. Ал енді мына берілгендерге қарап, косинус альфаның мәнін табайық. Бұл жерде не берілген? Синус альфа 4-тен 1-ге тең. Альфа болса, екінші шеректен алынған бұрыш. Екінші шеректе синустың таңбасы плюс екен білеміз. Оны көрсетіп тұр. Плюс 4-тен 1. Ал косинус альфаны қалай табамыз? Косинус квадрат альфа 1 азайтылған синус квадрат альфаға тең екенін білеміз. Синус альфаның мәні беріліп тұр. Олай болса, синус альфаның орнына 4-тен 1-ді жазып, квадраттаймыз. Сонда 1 азайтылған 4-тен 1-дің квадраты шығады. Ал 4-тен 1-дің квадраты 16-дан 1. Яғни біз 1-ден 16-дан 1-ді азайтамыз. 16-дан 16 деп көрсетсек те болады 1-ді. 16-дан 16 азайтылған 16-дан 1, 16-дан 15 шығады. Бұл косинус квадрат альфа. Ал бізге косинус альфаның мәні керек. Яғни квадратсыз. Егер косинус квадрат альфа 16-дан 15-ке тең болса, косинус альфа плюс минус мына санның түбіріне тең болу керек. Енді плюсімен аламыз ба, минусымен аламыз ба деген сұрақ туындайды. Сол үшін бізге альфа қай шеректе екені айтылып тұр. Альфа екінші шеректен алынған бұрыш. Ал косинустың екінші шеректегі таңбасы минус. Өйткені біз косинустарды x өсіне қарап анықтаймыз. X өсінің оң жағының барлығы плюс, сол жағы минус. Яғни екінші шеректен және үшінші шеректен алынған бұрыштар үшін косинустың таңбасы минус. Демек біз мына санды теріс таңбалы түбірімен аламыз. Минус түбірі асты 15 бөлінген 16 түбірі 4-ке тең. Косинус альфаны таптық. Келесі, косинус альфа 13-тен 12, альфа бірінші шеректе жатыр. Тангенс альфаны табайық. Егер бұрыш бірінші шеректе жатса, онда барлық тригонометриялық функциялардың таңбалары оң болып шығады. Яғни синус альфада, косинус альфада, тангенс альфада, котангенс альфада плюс таңбалы мәнге ие болады. Ал енді косинус пен тангенсті байланыстыратын тепе-теңдік бар ма еді? Әрине, сіздер оны көріп тұрсыздар. Тангенс квадрат альфа қосылған 1, 1 бөлінген косинус квадрат альфаға тең. Олай болса, тангенс квадрат альфаның өзі 1 бөлінген косинус квадрат альфа азайту 1-ге тең. Демек, мына косинус альфаның орнына біз 13-тен 12-ні қоямыз. Кейін оны квадраттаймыз. Сөзі 1 бөлінген 13-тен 12-нің квадраты немесе 12-ден 13-тің квадраты болып кетеді. 12-ден 13-тің квадратынан 1-ді азайтайық. Яғни 12-нің квадраты 144, 13-тің квадраты 169, 144-тен 169-дан 1-ді азайтамыз. 1-ді 144-тен 144 деп көрсетсек болады. Сонда 144-тен 169 азайтамыз 144-тен 144, яғни 144-тен 169-дан 144-ді азайтсақ 25 шығады. 144-тен 25 бұл бізде тангенс квадрат альфа. Ал біз болсақ тангенс альфаның мәнін іздеп жатырмыз. Олай болса, мына санның түбірін алайық. Оң таңбамен аламыз, өйткені естеріңізге сала кетейін, альфа бірінші шеректе жатқан бұрыш. Тангенс альфа плюс 12-ден 5-ке тең. Синус альфа 3-тен 1. Альфа бұрышы екінші шеректе жатыр. Котангенс альфаны табайық. Синус альфа беріліп тұр. Котангенс альфаны сұрап жатыр. Олай болса, синус альфа мен котангенс альфаны байланыстыратын тепе-теңдікті естеріңізге түсіріңіздер. Ал біз соны көрсетейік. Бір қосылған котангенс квадрат альфа тең бір бөлінген синус квадрат альфаға. Олай болса, котангенс квадрат альфаны табу үшін
бір бөлінген синус квадрат альфадан мына бірді азайтамыз. Синус альфаның мәні беріліп тұр 3-тен 1. Мына бөлшектің бөлімін 3-тен 1-ді қоясыз, квадраттайсыз. 1-ді сол 3-тен 1-дің квадратына бөлу дегеніміз 3-тің квадратына тең. 3-тің квадраты 9, 9-дан мына 1-ді азайтсақ 8 шығады. Бұл котангенс квадрат альфа. Ал котангенс альфа болса, мына санның түбіріне плюс-минус таңбасымен тең. Плюс аламыз ба, минус аламыз ба? Оны бізге альфа бұрышы айтып тұр. Альфа бұрышы екінші шеректе жатқан бұрыш дедік. Екінші шеректегі тангенс пен котангенстің таңбалары теріс, минус. Олай болса, біз мына санның түбірін минус таңбасымен аламыз. Яғни котангенс альфа минус 2 түбір асты 2. Түбір асты 8 деп жазамыз. 8-ді 4 көбейту 2 деп жіктейміз. 4-тің түбірі 2-ге тең, сондықтан плюс. Минус 2 түбір асты 2 шықты. Келесі отырма. Синус альфа тең 3-тен 2. Альфа бұрышы бірінші шеректен алынған, яғни кез келген тригонометриялық функциялардың таңбалары оң болып шығады. Тангенс альфаны сұрап жатыр. Тангенс альфа да оң таңбамен шығу керек. Синус альфа мен тангенс альфаны байланыстыратын біз тепе-теңдікті қарастырған жоқпыз. Бірақ келесідей қылып орындайық. Косинус квадрат альфа бір азайтылған синус квадрат альфаға тең. Яғни алдымен косинус альфаны тауып алмақшымыз. Синус альфаның орнына 3-тен 2-ні қоясыз, 3-тен 2-ні квадраттайсыз, 1-ден сол 3-тен 2-нің квадратын азайтасыз. 1 азайту 3-тен 2-нің квадраты немесе 1 азайту 9-дан 4. 9-дан 9 азайту 9-дан 4, 9-дан 5-ке тең. Бұл косинус квадрат альфа. Косинус альфа болса, осы санның түбіріне тең. Әрине, оң мәнмен алынған түбіріне тең. Яғни түбір асты 5 бөлінген 9-дың түбірі 3 шығады. Бұл косинус альфа. Ал біз болсақ, тангенс альфаны іздеп жатырмыз. Тангенс альфа не еді? Тангенс альфа дегеніміз синус альфа бөлінген косинус альфа. Синус альфаның мәні беріліп тұр, косинус альфаның мәнін біз таптық. Енді мына 3-тен 2 санын 3-тен түбір асты 5 санына бөлсек, тангенс альфаның мәні шығады. Көрсетейік. 3-тен 2 бөлу 3-тен түбір асты 5. Бұл бөлуді орындау үшін 3-тен 2-ні түбір асты 5-тен 3-ке көбейтеміз. 3-терін қысқартамыз. 2 бөлінген түбір асты 5 шығады. Яғни тангенс альфаның мәнін таптық. Оқушылар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабақта сіздер негізгі тригонометриялық тепе-теңдіктерді есеп шығаруда қолдануды үйрендіңіздер. Баршаңызға пайдалы білім тілеймін. Келесі кездескенше. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы күкірт қышқылының химиялық қасиеттері. Бүгінгі сабақта сұйылтылған күкірт қышқылының ерітіндісімен және оның тұздарының химиялық қасиеттерін зерттеуді үйренесіздер. Оқушылар, енді нөмірі 5-ші практикалық жұмыс сұйылтылған күкірт қышқылы ерітіндісі және олардың тұздарының химиялық қасиеттерін зерттеу практикалық жұмысымызды бастаймыз. Практикалық жұмысты бастамас үшін бізге керекті заттармен танысып өтейік. Мыс кесегі, мырыш түйіршігі, мыстың эквивалентті оксиді, күкірт қышқылы, натрий гидроксиді, барий хлориді, мыс эквивалентті сульфаты және фенофталин индикаторы қажет. Практикалық жұмысты жасау үшін ең бірінші қауіпсіздік техникасы ережелерді сақтауымыз қажет. Қышқылдармен және сілтілермен жұмыс істеген кезде өте сақ болу керек. Резинке қолғап, көзілдірік киген абзал. Және қыздырғыш құралдармен жұмыс істеу кезінде ережені сақтауымыз қажет. Егер қышқыл немесе сілті қолға тиіп кетсе, дереу сумен жуып жіберу керек. Оқушылар, енді бірінші тәжірибені жасап көрейік қышқылдардың металдармен әрекеттесуін. Екі сынауықта металл салынған, біріншінде
мұраш, екіншісінде мыс. Осы екі сынауқа да қышқылдың сұйылтылған ерітіндісін құйып көрейік. Енді осы екі сынауқты салыстыратын болсақ, бірінші мұрыш салынған сынауқта газ көпіршіктері бірден бөлінгенін байқадыңыздар. Ал екінші сынауқта мұста ешқандай өзгеріс байқалмады. Бұның себебін келесі реакция теңдеуден назар аударайық. Металдардың белсенділік қатары белсенді металдар, белсенділігі орташа металдар және белсенділігі төмен металдар болып бөлінеді. Мұрыш сутегіне дейінгі орналасқан белсенділігі орташа металл. Ол сұйылтылған күкірт қышқылының құрамынан сутекті ығыстырып шығарды. Ал белсенділігі төмен мыс сұйылтылған күкірт қышқылы құрамынан сутекті ығыстырып шығара алмады. Оның реакция теңдеулеріне назар аударайық. Мырыш сұйылтылған күкірт қышқылымен әрекеттесіп, нәтижесінде мырыш сульфаты және газ көпіршіктері сутек газы бөлінді. Ал мыс күкірт қышқылы, яғни сұйылтылған күкірт қышқылымен реакция жүрген жоқ. Бұдан шығатын қорытынды металл қышқылмен әрекеттесіп, тұз және сутек газы бөлінеді. Оқушылар, енді күкірт қышқылының келесі тәжірибесімен танысайық. Ол негіздік оксидтермен әрекеттесуі. Ол үшін келесі тәжірибеге назар аударыңыздар. Сынауқта мыс эквивалентті оксиді салынған. Ол қара түсті ұнтақ. Мыс эквивалентті оксидінің үстіне аздаған сұйылтылған күкірт қышқылы ерітіндісін тамызамыз. Реакцияны, балалар, аздап қыздыруымыз қажет болады. Ол үшін ең бірінші қыздырғыш құралдарды жұмыс істеу үшін спирт шамды жағып аламыз. Спирт шамда сынауықты қыздыру үшін ең бірінші сынауықтың өн бойын қыздырып аламыз. Бірінші өне бойын қыздырып аламыз. Содан кейін ғана барып, сынауықтың түбінен қыздырамыз. Жайлап, абайлап қыздыра бастаймыз. Абайлап қыздырамыз. Мыс эквивалентті оксиді қара түсті ұнтақ күкірт қышқылымен, яғни сұйылтылған күкірт қышқылымен әрекеттескен кезде ерітіндінің түсі өзгергендігін көресіздер. Яғни ерітіндінің түсі көгілдір түске өзгерді. Қыздырғыш құралды тоқтатамыз, яғни бізде ерітіндіде мыс сульфаты көгілдір түсті ерітінді пайда болды. Енді осы тәжірибенің химиялық реакция теңдеулеріне назар аударайық. Мыс оксиді сұйылтылған күкірт қышқылымен әрекеттесіп, нәтижесінде мыс сульфаты және су бөлінді. Бұл молекулалық теңдеу деп аталады. Күкірт қышқылы және мыс сульфаты күшті электролит болғандықтан иондарға толық ыдырайды. Нәтижесінде ең соңында қысқартылған иондық теңдеуде мыс оксиді және сутек катионы, мыс эквивалентті катионы және су қалды. Бұдан қорытынды шығаратын болсақ, негіздік оксид қышқылмен әрекеттескен кезде тұз және су түзіледі. Оқушылар, келесі тәжірибеміз күкірт қышқылының негіздермен әрекеттесуі. Бұл реакцияны түсіну үшін келесі тәжірибені қарастырып көрейік. Сынауықта натрий гидроксиді ерітіндісі құйылған. Үстіне фенофталин индикаторын тамызайық. Ерітінді таңғурай түске өзгерді. Енді осы таңғурай түсті ерітіндіміз түсі өзгергенше қышқылмен бейтараптаймыз. Қышқыл ерітіндісінің нәтижесінде ерітінді бейтараптанды. Осы жүргізілген тәжірибенің химиялық реакция теңдеулерін түсіну үшін тақтаға назар аударайық. Натрий гидроксиді сұйылтылған күкірт қышқылымен әрекеттесіп, натрий сульфаты және су түзілді. Бұл жерде
натрий гидроксиді, және сұйылтылған күкірт қышқылы, және натрий сульфаты электролиттер болғандықтан иондарға толық ыдырайды. Нәтижесінде қысқартылған иондық теңдеуде су молекуласы қалады. Бұдан қорытынды шығаратын болсақ, негіз қышқылмен әрекеттесіп, тұз және су түзіледі. Бұл бейтараптану реакциясы деп аталады. Оқушылар, сұйылтылған күкірт қышқылының ерімейтін негіздермен тәжірибесін қарастырып өтейік. Сыналықта мыс сульфаты ерітіндісі құйылған. Енді оның үстіне натрий гидроксиді ерітіндісін құйып, мыс эквивалентті гидроксидін алып алдық. Енді осы мыс эквивалентті гидроксиді ерімейтін негіз, оның үстіне күкірт қышқылының аздаған ерітіндісін құямыз. Енді ерітіндіні шайқап жіберетін болсақ, яғни көгілдір түсті тұнба жойыла бастайды. Яғни күкірт қышқылы ерітіндісінің әсерінен ерімейтін негіздерде реакцияға ұшырайды екен. Осы тәжірибенің қорытындысын келесі химиялық реакция теңдеумен жалғастырып көрейік. Мыс сульфаты ерітіндісіне натрий гидроксиді ерітіндісін құйған кезде көгілдір түсті мыс эквивалентті гидроксидін және натрий сульфатын алдық. Бұл молекулалық теңдеу деп аталады. Реакцияның сол жағында мыс сульфаты, натрий гидроксиді, реакцияның оң жағындағы натрий сульфаты электролиттер болғандықтан олар иондарға ыдырайды. Реакцияның нәтижесінде қысқартылған иондық теңдеуде көк түсті тұнба пайда болды. Осы көк түсті тұнбаның үстіне сұйылтылған күкірт қышқылы ерітіндісін құйған кезде ерітіндідегі көк тұнба жойылды. Нәтижесінде мыс сульфаты түзілді. Бұл молекулалық теңдеу, екіншісінде толық иондық теңдеу, үшіншісі қысқартылған иондық теңдеу. Яғни бұдан қорытынды ерімейтін негіздер де сұйылтылған күкірт қышқылымен әрекеттеседі. Нәтижесінде тұз және су түзіледі. Келесі тәжірибеміз сұйылтылған күкірт қышқылының тұздармен әрекеттесуі. Оны түсіну үшін келесі тәжірибені қарастырып көрейік. Ең бірінші сынауыққа күкірт қышқылы ерітіндісін тамызамыз. Яғни күкірт қышқылы ерітіндісін тамызып алғаннан кейін оның үстіне барий хлоридінің, яғни ерімтал барийдің тұздарын тамызамыз. Нәтижесінде балалар ақ түсті ерімейтін тұнба түзілді. Осы тәжірибенің химиялық реакция теңдеулеріне назар аударып көрейік. Сұйылтылған күкірт қышқылы барий хлоридімен әрекеттесіп, нәтижесінде барий сульфаты және тұз қышқылы түзілді. Бұл реакция теңдеу молекулалық теңдеу деп аталады. Күкірт қышқылы және барий хлориді және тұз қышқылы ерітіндіде олар электролиттер, яғни толық иондарға ыдырайды. Яғни қысқартылған иондық теңдеуде нәтижесінде барий сульфаты ақ тұнба қалды. Яғни бұдан қорытынды шығаратын болсақ, барий катионы сульфаттарға сапалық реакция болып табылады. Нәтижесінде барий сульфаты ақ түсті тұнба түзілді. Оқушылар, жаңағы практикалық жұмыстарымыздың нәтижесін қорытындылап көрейік. Сұйылтылған күкірт қышқылы түссіз, май тәрізді, ұшпайтын, сұйықтық. Химия өнеркәсібінің маңызды өнімдерінің бірі, немесе оны химия өнеркәсібінің наны деп те атауға болады. Сұйылтылған күкірт қышқылдары металдардың белсенділік қатарында сутегіне дейінгі орналасқан металдар қышқылдың құрамынан сутекті ығыстырып шығарады. Сұйылтылған күкірт қышқылдары негіздік оксидтермен әрекеттеседі. Сұйылтылған күкірт қышқылы екідайлы оксидтермен әрекеттеседі. Сұйылтылған күкірт қышқылы негіздермен, соның ішінде сілтілермен және ерімейтін негіздермен әрекеттеседі. Яғни ең соңғысы сұйылтылған күкірт қышқылы тұздармен әрекеттеседі. Оқушылар, осы мәліметтерді қолдана отырып, келесі тапсырманы орындап көрейік. Сіздерге заттың атаулары берілген: күкірт қышқылы, мыс купаросы, темір купаросы,
ағылшын тұзы және глаубер тұзы. Осы заттың атауларын өздеріне сәйкес формуламен сәйкестендіріп көріңіздер. Оқушылар, енді тапсырманың дұрыс жауабына назар аударып көрейік. Күкірт қышқылы формуласы H2SO4. Мыс купоросы, купрум SO4 5 молекула суы бар. Темір купорасы, темір сульфаты 7 молекула суы бар. Ағылшын тұзы магний сульфатының 7 молекула суы бар. Ал глаубер тұзы натрий сульфаты және 10 молекула суы бар. Сіздердің де жауаптарыңыз осы жауапқа сәйкес келеді деп ойлаймын. Оқушылар, жаңағы жасалған практикалық жұмысымызды қорытындылап кетейік. Біз сіздермен бірінші практикалық жұмысты жасаған кезде металдардың белсенділік қатарын салыстырдық. Бұл жерде сіздермен біз металл мырышты және металл мысты күкірт қышқылы ерітіндісімен салыстырып көрдік. Бұл жердегі тәжірибенің қорытындысы бойынша металл мырыш металдардың белсенділік қатарында сутегіне дейінгі орналасқан металл болғандықтан сұйылтылған күкірт қышқылының құрамынан сутекті ығыстырып шығарғандығын байқадық. Яғни газдың көпіршіктері пайда болды. Ал екінші сынауықта мыс сұйылтылған күкірт қышқылы ерітіндісімен әрекеттескен жоқ. Себебі балалар, мыс металдардың белсенділік қатарында сутегінен кейінгі орналасқан металл болды. Яғни бұдан қорытынды шығаратын болсақ, сұйылтылған күкірт қышқылы металдардың белсенділік қатарында сутегіне дейінгі орналасқан металдар сұйылтылған күкірт қышқылымен әрекеттеседі. Екінші тәжірибеде біз негіздік оксидтермен тәжірибесін қарастырдық. Негіздік оксид ретінде біз мыс эквивалентті оксидін алдық. Ол қара түсті. Оның үстіне біз күкірт қышқылының сұйылтылған ерітіндісін қосып, оны қыздырғыш құралда қыздырдық. Реакцияның нәтижесінде бізде мыс сульфаты көгілдір түсті тұнба пайда болды. Бұдан қорытынды шығаратын болсақ, балалар, яғни сұйылтылған күкірт қышқылының ерітіндісі негіздік оксидтермен әрекеттесіп, тұз және су түзілгендігін байқады. Үшінші тәжірибеде натрий гидроксиді ерітіндісіне фенофталин индикаторын тамызған кезде ерітінді таңғорай түске өзгерді. Яғни бұдан қорытынды шығаратын болсақ, оқушылар, сұйылтылған күкірт қышқылы ерітіндісі және оның тұздарының химиялық қасиеттерін зерттеуді үйрендіңіздер. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Оныншы сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес теле сабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, алгебра және анализ бастамалары, геометрия, Қазақстан тарихы, география, дүниежүзі тарихы, физика, химия, биология, информатика, ағылшын тілі және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіздер ме оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы функция графигіне жүргізілген жанаманың теңдеуі. Бүгінгі сабақта функция графигіне жүргізілген жанаманың теңдеуін құрастыруды үйренесіз. Ал енді оқушылар, мына тапсырмаға назар аударыңыздар. Өткен сабақта функция графигіне жүргізілген жанаманың теңдеуін құру алгоритмін көрген болатынбыз, иә? Енді сол алгоритмді қолданып, мына берген функцияның x0 нүктесінде жүргізілген жанаманың теңдеуін жазайық. X-ті не тең болады? X куб минус 2x квадрат қосылған x минус 2, x0 тең 3-ке. Алгоритмнің бірінші қадамы, яғни x0 тең 3-ке тең болған кезде функцияның мәнін табу, яғни x0 3-ке тең болған кезде функциядағы x-тердің орнына 3-ті қойып шығамыз. Сонда 3
куб минус 2 көбейтілген 3 квадрат қосылған 3 азайтылған 2. Ол тең болады. 27 минус 18 қосылған 1 тең болады 10-ға. Енді алгоритмнің екінші қадамы функцияның туындысын табу. Яғни x куб минус 2x квадрат қосылған x минус 2-нің туындысы. Ол x кубтың туындысы 3x квадрат. Минус 2x квадраттың туындысы минус 4x. Плюс x-тің туындысы плюс 1. Минус 2-нің туындысы 0. Демек, 3x квадрат минус 4x қосылған 1. Енді алгоритмнің үшінші қадамы x0 нүктедегі туындының мәнін есептеу. Яғни, туындыдан шыққан өрнекке x-тердің орнына 3-ті қойып шығамыз. Сонда 3 көбейтілген 3-тің квадраты минус 4 көбейтілген 3 қосылған 1. Одан шығады 27 минус 12 қосылған 1 тең болады 16-ға. Енді алгоритмнің төртінші қадамы жанаманың теңдеуіндегі x0-ден f, x0-ден f' және x0 нүктелерінің мәндерін орнына қоямыз. x0-ден f ол бізде 10-ға тең болды, x0-ден f' ол бізде 16-ға тең болды, ал x0 нүктесі 3. Демек, бұдан шығады 10 қосылған 16 көбейтілген жақша ішінде x минус 3. Жақшаны ашатын болсақ, ол тең болады 10 қосылған 16x минус 48, ол тең болады 16x минус 38-ге. Демек, жауабы берілген функцияның x0-тен 3 нүктеде жүргізілген жанаманың теңдеуі y тең болады 16x минус 38. Ал енді оқушылар, жанаманың теңдеуін x0-ден f қосылған x0-ден f' көбейтілген x минус 0 теңдеуде x0-ден f'ті біз білеміз бұрыштық коэффициент екен, е? Демек, осы белгілеуді k деп белгілеп алайық. Ал x0-ден f'ті y 0 деп белгілеп алайық. Сонда x0-ден f-тің орнына y 0-ді қойсақ, x0-ден f'тің орнына k бұрыштық коэффициентті қойсақ, онда жанаманың теңдеуі келесі түрде өзгереді. Яғни y тең болады y 0 қосылған k көбейтілген жақша ішінде x минус x 0. Яғни бұл бізде жанаманың теңдеуі. Ал енді оқушылар, біз төменгі сыныптарда түзулердің перпендикулярлық шартын өткен болатынбыз, иә? Яғни сызықты функциялардың графиктері перпендикуляр болады қандай жағдайда? Ол үшін бізге мынандай шарт орындалу керек. Егер k1 тең минус 1 бөлінген k2 шарты орындалса, онда y1 тең k1x қосылған b1 және y2 тең k2x қосылған b2 функцияларының графиктері перпендикуляр болады. Мысалы, y тең 5x минус 3 және y тең минус 5-тен 1x минус 5-тен 4. Бұрыштық коэффициенттеріне назар аударатын болсақ, бірінші функцияның бұрыштық коэффициенті k 5-ке тең болып тұр, ал екінші функцияның бұрыштық коэффициенті k минус 5-тен 1-ге тең болып тұр. Демек, бізде перпендикулярлық шартты қанағаттандырып тұр. Енді графигін салып көрейік. Y тең 5x минус 3 функциясының графигін салу үшін түзушіліктің кез келген екі нүктесін тапсақ, сол арқылы берілген функцияның графигін саламыз. Мысалға 0-ден берсек минус 3 болады, x-тің орнына 1-ден берсек 2-ге тең болады. Осы екі нүкте арқылы y тең 5x минус 3 функциясының графигін сыздық. Енді y тең минус 5-тен 1x минус 5-тен 4 функциясының графигін салу үшін x-тің орнына 0-ден берсек ол бізде минус 5-тен 4 болады, x-тің орнына 1-ден берсек минус 1-ге тең. Осы екі нүкте арқылы y тең минус 5-тен 1x минус 5-тен 4 функциясының графигі жүргізілді. Енді осы екі функцияның графигіне назар аударсақ, олар бізде перпендикуляр орналасып тұр, яғни 90 градус бұрышта қиылысып тұр деген сөз. Бұдан мынандай қорытынды шығаруға болады. Бір түзу екінші түзуге перпендикуляр болса, оларды нормаль деп айтамыз. Ал енді жанаманың және нормальдің теңдеуін берейік. Жанама ол бізде x0 нүктесі арқылы жүргізілген функцияның графигіне жүргізілген жанама түзу, иә? Осы жанаманың бұрыштық коэффициентін k ж деп белгілеп алсақ, және нормальдің бұрыштық коэффициентін k н деп белгілеп алсақ, енді осы нормаль бұрыштық коэффициентіне байланысты нормальдің теңдеуін беру керек. Біз жаңа айттық, нормаль түзу деген ол жанамаға перпендикуляр түзу дедік, иә? Демек, перпендикуляр шарт бойынша нормаль, яғни k нормальдің бұрыштық коэффициенті ол тең болады минус 1 бөлінген k, яғни жанаманың бұрыштық коэффициентіне. Бұдан жанаманың теңдеуі y тең y 0 қосылған k жанаманың бұрыштық коэффициенті көбейтілген x минус x 0. Ал бұл бізде графикте, яғни x0 нүктесі арқылы жүргізілген жанама. Енді осы жанаманың графигіне перпендикуляр түзу, ол нормаль түзу болады, иә? Оның теңдеуі онда бізде y тең y0 минус 1 бөлінген k
жанаманың бұрыштық есепті көбейтілген жақша ішінде x-x0. Оның графигі сол x0 нүктесінде жанамаға перпендикуляр дүзі болып түседі. Яғни суретте көріп тұрғандарыңыздай x0, y0 нүктесінде жанаманың және нормальдың түзулері қиылысып тұр, және олар перпендикуляр. Ал енді оқушылар, келесі мысалға назар аударыңыздар. Y тең 2x квадрат қосылған 3 функциясының x0 тең 1 нүктесіндегі жанаманың және нормальдың теңдеуін жазыңыз. Біз білеміз, жанаманың теңдеуін жазу үшін алгоритмді қолданамыз. Ал нормальдың теңдеуін жазу үшін жанаманың бұрыштық коэффициентін, яғни -1 бөлінген жанаманың бұрыштық коэффициенті ретінде аламыз. Графикте y тең x квадрат плюс 3 функциясының графигі берілген. Енді жанаманың теңдеуін жазу үшін бірінші алгоритм бойынша x0 тең 1 болған кезде функцияның мәнін есептейміз. Ол бізде 2 көбейтілген 1-дің квадраты қосылған 3, ол тең болады 5-ке. Яғни x0 1-ге тең болған кезде y0 5-ке тең. Яғни бізде осы нүкте арқылы жанаманың дүзуі жүргізіледі деген сөз. Алгоритмнің екінші қадамы берілген функцияның туындысын табамыз. Яғни 2x квадрат қосылған 3-дің туындысы, 2x квадраттың туындысы 4x, 3-дің туындысы 0. Демек берілген функцияның туындысы 4x-ке тең. Үшінші, x0-дегі туындының мәнін табамыз. Бұл бізде бұрыштық коэффициент k-ға тең. Демек 4 көбейтілген 1, ол тең болады 4. Яғни бұрыштық коэффициент бізде 4-ке тең болды. Төртінші, енді y0-дің, яғни y0 бізде 5-ке тең, k бұрыштық коэффициент, k бізде 4-ке тең, және x0 бізде 1-ге тең. Мәндерін орнына қойсақ, бізде келесінде нәтиже шығады. 5 қосылған 4 көбейтілген x-1. Жақшаны ашып есептейтін болсақ, 5 қосылған 4x минус 4, ол тең болады 4x қосылған 1. Бұл бізде жанаманың теңдеуі, яғни y тең болады 4x қосылған 1. 1 мен 5-те берілген нүктеде жанаманың түзуі жүргізілді. Ал енді осы x0 нүктесінде жүргізілген нормал түзудің теңдеуін жазайық. Бізде жанаманың бұрыштық коэффициенті 4-ке тең, ал нормалдың бұрыштық коэффициенті ол минус 1 бөлінген 4 болады. Нормалдың теңдеуінің формуласы бойынша y тең y0 минус 1 бөлінген k көбейтілген x-0. Яғни бұл жерде бізде y0 бізде 5-ке тең, k бұрыштық коэффициентіміз минус 1 бөлінген 4-ке тең, x0 1-ге тең. Орнына қоятын болсақ, келесінде теңдік шығады. Яғни y тең 5 минус 4-тен 1 көбейтілген x-1. Жақшаны ашатын болсақ, y тең 5 минус 4-тен 1 x қосылған 4-тен 1. Бұдан шығады, y тең минус 4-тен 1 x қосылған 5/4-тен 1. Бұл теңдеу нормалдың теңдеуі. Графигін жүргізетін болсақ, яғни нормалдың түзуі және жанаманың түзуі бір-бірімен перпендикуляр орналасқан. Жауабы, жанаманың теңдеуі y тең 4x қосылған 1, ал нормалдың теңдеуі y тең минус 4-тен 1 x қосылған 5/4-тен 1. Ал енді оқушылар, мына тапсырмаға назар аударайық. Абсциссасы минус 1-ге тең нүктеде өтетін y тең x куб қосылған 2x минус 1 функциясының жанамасы мен нормал теңдеуін жазыңыз. Жанаманың теңдеуін жазу үшін алгоритмді қолданамыз. Яғни бірінші x0 бізде минус 1-ге тең. Яғни x-тердің орнына минус 1-ді қойып функцияның мәнін есептейік. Минус 1-дің кубы қосылған 2 көбейтілген минус 1, минус 1 тең болады. Минус 1-дің кубы минус 1-ге тең. Минус 1-ді 2-ге көбейтсек минус 2, одан 1-ді азайтсақ нәтижесінде минус 4 шығады. Яғни y0 бізде минус 4-ке тең. Келесі берілген функцияның туындысын табайық. Яғни x куб қосылған 2x минус 1-дің туындысы 3x квадрат қосылған 2 болады. Үшінші, яғни туындыдағы x0-дің мәнін есептейміз. Бұдан бізде бұрыштық коэффициент шығады. Яғни x-тің орнына минус 1-ді қойсақ, 3 көбейтілген минус 1-дің квадраты қосылған 2, одан шығады 5. Яғни бұрыштық коэффициент 5-ке тең болды. Енді төртінші қадам бойынша жанаманың теңдеуінің формуласына y0-дің, k-ның және x0-дің мәндерін қойып жанаманың теңдеуін алайық. Яғни минус 4 қосылған 5 көбейтілген x қосылған 1. Жақшаны ашатын болсақ, минус 4 қосылған 5x қосылған 5, ол тең болады 5x қосылған 1. Яғни жанаманың теңдеуі y тең болады 5x қосылған 1-ге. Ал енді оқушылар, нормалдың теңдеуін жазу үшін, яғни жанаманың бұрыштық коэффициенті бізде 5-ке тең болды, онда нормалдың бұрыштық коэффициенті минус 1 бөлінген 5-ке тең болады. Нормалдың теңдеуін орнына қойып, y0-дің, x0-дің және бұрыштық коэффициенті орнына қойсақ, біз келесі нәтиже аламыз. Яғни y тең минус 4, минус 5-тен 1 көбейтілген x+1. Жақшаны ашатын болсақ, y тең минус 4, минус 5-тен 1 x, минус 5-тен 1. Бұдан шығады,
Игіртен минус 5-тен 1 екіз, азайтылған 4-бітін 5-тен 1. Бұл бізде нормалдың теңдеуі. Жауабы, жанаманың теңдеуі игіртен 5 екіз қосылған 1, ал нормалдың теңдеуі игіртен минус 5-тен 1 екіз, азайтылған 4-бітін 5-тен 1. Ал енді оқушылар келесі тапсырманы орындайық. Игіртен x квадрат қосылған 2x минус 4 функциясының абсцисса өсінің оң бағытымен 45 градус бұрыш жасайтын жанамасының теңдеуін жазыңыз. Және жанасу нүктесі арқылы өтетін нормал теңдеуін жазыңыз. Жанаманы теңдеуін жазу үшін бұрыштық коэффициентін формуласын қолданамыз, яғни бізде бұрыштық коэффициент ол тангенс альфа. Бізде бұрыш 45 градусқа тең альфа, демек тангенс 45 градустағы мәнін табамыз, ол бізде 1-ге тең, демек бұрыштық коэффициентіміз k 1-ге тең екендігі анықталды. Енді осы берілген функцияның туындысын табайық. Яғни x квадрат плюс 2x минус 4-тің туындысы ол тең болады. X квадрат туындысы 2x плюс 2x туындысы 2 минус 4-тің туындысы 0. Демек берілген функцияның туындысы 2x қосылған 2-ге тең. Енді x 0-ді табу үшін бізде бұрышы коэффициент 1-ге тең болды. Енді 2x қосылған 2-ні, яғни 2x 0 қосылған 2 тең болады 1 деп теңдеуге келтіріп, осы жерден x 0-ді табайық. Бұл жерде 2x0 тең болады 1 минус 2, 2x0 тең болады минус 1-ге, бұл жерден x0-ның мәні шығады минус 1 бөлінген 2-ге. Яғни x0 нүктесі минус 2-ден 1-ге тең. Ал енді x0 нүктесін таптық, ол бізде минус 2-ден 1-ге тең болды. Енді функцияда x0 минус 2-ден 1-ге тең болғандағы функцияның мәні есептейік. Яғни x-тердің орнына минус 2-ден 1-ді қойған кезде, минус 2-ден 1-дің квадраты, қосылған 2 көбейтілген минус 2-ден 1 азайтылған 4. Бұдан шығады, минус 2-ден 1-дің квадраты 4-ден 1, 2-ні минус 2-ден 1-ге көбейтсек 2 мен 2 қысқарады, минус 1 болады, және азайту 4. Есептеуден нәтижесінде бізде шығады, минус 4-бітін 4-ден 3, игірік 0 нүктесі. Игірік 0 тең болады, минус 4-бітін 4-ден 3. Енді жанаманың теңдеуі бойынша бұрыштық коэффициентті таптық, ол бізде 1-ге тең болды, игірік 0 минус 4-бітін 4-ден 3-ге тең болды, x 0 минус 2-ден 1-ге тең болды. Орнына қоятын болсақ, жанаманың теңдеуі келесіде болады. Яғни игірік тең минус 4-бітін 4-ден 3 қосылған 1 көбейтілген жақша ішінде 2 қосылған 2-ден 1. Бұл жерде қосылған формулада бізде x минус x0 ғой, ал x0 бізде минус 2-ден 1 болды. Демек, бұл жерде таңба плюске ауысады. Енді жақшаны ашатын болсақ, игірік тең болады минус 4-бітін 4-ден 3 қосылған 2 қосылған 2-ден 1. Бұдан шығады x минус 4-бітін 4-ден 1. Демек, бұл бізде жанаманың теңдеуі, яғни игірік тең болады, x минус 4-бітін 4-ден 1-ге тең. Ал енді x 0 минус 2-ден 1-ге тең болғанда, игірік 0 минус 4-бітін 4-ден 3-ке тең болғанда, және бұрышты коэффициент k 1-ге тең болғанда, нормалдың теңдеуін жасайық. Яғни, бізде қандай да бір а нүктесінде жанама жүргізілді, жанаманың теңдеуін жаздық біз, ол игірік тең x минус 4-бітін 4-ден 1. Енді осы нүктеде жанамаға жүргізілетін перпендикуляр түсу немесе нормалдың теңдеуін жазайық. Нормалдың теңдеуі ол формуласы игірік тең, игірік 0 минус 1 бөлінген k жанаманың бұрыштық коэффициенті көбейтілген x минус x 0. Орнына қоятын болсақ, игірік 0-дің мәні минус 4-бітін 4-ден 3, k бұрыштық коэффициент бізде жанаманыңқа 1-ге тең болды, ал нормалдық ол 1 минус 1 бөлінген 1, яғни минус 1-ге тең. Жақшаның ішінде 2 қосылған 2-ден 1. Жақшаны ашып есептеген кезде бізде нормалдың теңдеуі шығады, яғни игірік тең минус 2 минус 5-бітін 4-ден 1. Графигін сатын болсақ, яғни жанаманың түзуіне нормаль түзу перпендикуляр орналасты. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабақта функция графигіне жүргізілген жанаманың теңдеуін құруды үйрендік. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сайттың басты беті. Бүгінгі сабақта сайт конструкторын қолданып, веб-сайт құруды меңгересіз. Сайт конструкторы дегеніміз не?
UX сайт конструкторының қандай ерекшеліктері бар? Бүгінгі сабақта біз осы сұрақтарға бірге жауап іздейміз. Қандай сайт керек екенін біліп, оның атауы, құрылымы, материалы дайын болған кезде оны құрастыруға және жариялауға болатынын білеміз. Қазіргі таңда жүздеген тегін сайт конструкторлары бар. Олар бір-бірінен түрлі қосымша мүмкіндіктерімен және қолжетімді үлгілерінің санымен ерекшеленеді. Ең жақсы сервистердің біріне Wix онлайн сайт конструкторы жатады. Қарапайым сайт қажет болып, бірақ бағдарламалауға мүмкіндік болмаған кезде біз Wix-ті таңдауға мүмкіндігіміз болады. Себебі бұл сапалы сайтты тегін жасауға мүмкіндік береді. Сайт конструкторлары веб-парақтарды құруға арналған бағдарламалық күрделі жүйе. Әдетте ол жеке сервис болып саналады, алайда хостинг компаниялармен қосымша қызмет түрі ретінде де ұсынылуы мүмкін. Wix сайттарды құруға арналған халықаралық бұлттық сервис. Ол ыңғайлы drag and drop, яғни элементтерді тінтуірмен тасымалдау технологиясын қолданады. Wix сайт конструкторының адресі wix.com. Кез келген сайттың негізгі беті болады. Ол әрбір әзірлеушіге оның мәселесінің немесе мақсаттарының шешімін ұсынады. Негізгі бетке арналған бірнеше басты ережелері бар. Біз соларды қарастырайық. Бірінші ереже. Басты бет арқылы өзіңді аудиторияға таныстыруға болады. Яғни, кез келген сайт қолданушысы бірер секундтың ішінде өзінің қандай парақшада отырғанын, яғни қайда тап болғанын түсінуге тиіс. Мұны қысқаша мәтіннің немесе жарнамалық ұранның көмегімен жасауға болатынын ескереміз. Екінші, негізгі бетте өзекті ақпарат көрсетілуі тиіс. Олар блогтың жаңадан енгізілген материалдары, акциялар туралы мәліметтер, сайттың негізгі функцияларына сілтемелер және түрлерді генерациялауға арналған нысандар сияқты әрекеттер болуы мүмкін. Үшінші, негізгі беттегі ақпараттардың бір бөлігі үнемі жаңартылып отыруы тиіс. Бұл сайттың іздеу жүйелері мен қолданушылар үшін тартымдылығын арттырады. Wix үлгілер каталогында 500-ден астам үлгілері бар. Олардың басым бөлігі тегін. Және олар HTML5-пен жазылған, сондай-ақ ұялы құрылғыларға оңтайландырылған. Үлгіні, яғни шаблонды таңдай отырып, біз оның суретінде өзгертуімізге мүмкіндік аламыз. Бастысы сайттың құрылымы, яғни мәзірдегі блоктардың орналасуы болып табылады. Wix визуалды редакторында түстердің сұлбасын, артқы фонын, сондай-ақ элементтердің орналасуын өзгертуге болады. Аталған ережелерді қолдана отырып, біз сіздермен бірге веб-сайт құруды бірге меңгерейік. Сонымен балалар, біз Wix сайт конструкторын қолданып, веб-сайт құруды үйренейік. Алдымен Wix сайт конструкторының адресін жазып, сол сайтқа кірейік. Кіру батырмасын басамыз. Google аккаунтым арқылы кіруіміз қажет. Мен бұған дейін бұл сайтқа кіргендіктен аккаунтқа құпия сөз терме автоматты түрде кіру жүзеге асырылды. Менің сайтымның негізгі беті ашылды. Мен енді менің сайттарым батырмасын басу арқылы өз сайттарымды қарауға мүмкіндік болады. Бірақ мен басқа сайт құрамын. Мына жерде тиісті саланы таңдаймын. Біз алдында Wix ADI арқылы сайт құрастырған болатынбыз. Енді біз сайтты шаблон бойынша редакторда құрастырамыз. Яғни мұнда белгілі бір шаблон таңдаймыз, оны өңдейміз. Мен қажетті шаблондардың ішінен білім беру саласын таңдайын. Оның ішінен мектептер мен университеттер үлгісін таңдаймын. Бұл үлгілердің ішінде де бірнеше үлгілер көрсетілген. Бізге қайсысы ыңғайлы, немесе қайсысы ұнайды, сол шаблонды таңдауымыз қажет. Маған бірінші шаблон ұнап тұр. Осы шаблонды таңдайын. Сайт шаблонды таңдау барысында бірер секунд жүктеледі. Мен шаблонды таңдадым. Сайтта бұл жерде сол жағында негізгі панелде орналасқан сайтты өңдеу панелі деп аталады.
Мәзір мен парақшаларды, фонды өзгертуге болады, блог жазуға болады, суреттерін өзгертуге болады, немесе сол жақ жоғарыда орналасқан сайттың логотипін өзгертуге болады. Дәл қазір мен сайттың мобильді нұсқасын қарап отырмын. Смартфон мен қараған кезде бізде сайт осылай көрінеді. Келесі. Бізде алдын ала парақшалар беріліп қойған. Басты бет, мектеп туралы, пәндер деген. Осы парақшалардың атауын біз қайта атау командасын орындап өзгертейік. Басты бет. Бізге қажетсі де осы басты бет. Келесі. Мектеп туралы. Келесі пәндер деп тұр. Пәндерді біз ұстаздар деп өзгертейік. Келесі парақшаның атауын оқуға түсу деп өзгертеміз. Және жаңалықтар мен оқиғалар. Соңғы парақша бізде байланыстар. Немесе байланыс деп жазуға болады. Парақша қосу батырмасын басу арқылы біз жаңа парақшаны да қосуымызға мүмкіндік бар. Жаңа парақшаға мектеп әкімшілігі деп атау берейік. Дайын батырмасын басамыз және олардың орнына ауыстыруға болады. Яғни drag and drop технологиясы. Нысандарды тінтуірдің көмегімен тасымалдау. Көріп отырғанымыздай, біздің өзгеріске ұшыраған және де жаңадан қосылған парақшалар сайттың жоғары бетінде орналасқан. Енді келесі біз сайттың, яғни бастапқы беттің фонын өзгерте аламыз. Бастапқы беттің фонын таңдаймыз. Фонын түрлі баптаулар бойынша өзгертуге мүмкіндік бар. Яғни ашықтығы бойынша, көлеңкені енгізуімізге болады немесе жарықты, түстік температураны өзгертуге мүмкіндік бар. Жарық және түс баптауларының ішінде әр баптауды біз өзгерте аламыз. Сақтау батырмасын басып отырмыз. Бірақ бұл фон ретінде сақталып отқан жоқ. Бізге дәл ол фондық суреттің қажеті жоқ болғандықтан мен өзгерісті енгізбеймін. Сайттың мобильді нұсқасы, ондағы менюлер бар. Баптаулар батырмасын басып, сайттың мобильді нұсқасы түрінде де біз сайтқа өзгерістер енгізе аламыз. Міне мұнда мәзір жолында көрсетілген парақшалар көрсетіліп тұр. Келесі қосу, яғни кірістіру батырмасын басу арқылы біз батырмаларды, мәтінді, фотоны, галерея, бейнелер мен аудио жазбаларды, мәзірлер, блоктарды қосуымызға мүмкіндік бар. Қаріптің түрін, түсін таңдауға мүмкіндік береді. OX сайт конструкторы. Қалауымызша жазу жазуымызға болады. Мәселен, мен мәтінді жазайын. Біздің кеңістікке, яғни біздің кеңістігімізге қош келдіңіздер деп жазайын. Сайттың бастапқы бетінде осы жазу қолданушыларды қарсы алуы тиіс. Қарапайым ғана осы бір мәтін арқылы біз сайт қолданушыларын осы сайтқа тарта білуіміз қажет. Мәтінде түрлі баптауларын көріп отырмыз. Қажетті баптауларды өзгертіп,
мәтіннің орнын ауыстыруға болады. Логотиптің астына орналастырайық мәтінді. Және сайттың төменгі бөлігінде пәндер бөлімі орналасқан. Осы пәндер бөліміндегі мәтіндерді де ондағы әрбір бөлімдерді, яғни әрбір бет парақшаларды да өзгертуге болады. Қарап отырмыз. Әрбір бөлімнің, яғни әрбір беттің үстінен басқан кезде оның арнайы баптаулары шығады. Сол баптаулардың көмегімен біз сайтқа, яғни сайттың басты бетіне тиісті өзгертулерді жасай аламыз. Көріп отырғандарыңыздай, бізде дәл қазір логоны өзгертуге болады, фонды өзгертуге болады, және Wix AppMarket-тен біздің сайтымызға қажетті қосымшаларды да кірістіруге болады. Яғни дайын қосымшалар бар. Ол сайттың аудиториясына, сайттың ұсынатын қызметіне байланысты қосымшаларды да таңдау қажеттілігі туындайды. Біз бұл жерде осы Wix AppMarket-тің бар екендігін және оның іс-әрекетте екендігін білуіміз қажет. Қажетті қосымшаны таңдап, қосу батырмасын бассақ, ол жүктеліп біздің сайтымыздың бір бөлігіне айналады. Және мұнда медиа файлдарды қосуға болады. Түрлі әлеуметтік желілерден, немесе дәл сол жерде редактордың өзінен біз медиа файлдарды құраламыз. Оң жағында тиісті нысанды таңдаған жағдайда баптаулар беріледі. Сол баптаулар арқылы тиісті нысанның өлшемін өзгертуге болады. Сайттың негізгі бетінің фонын және негізгі бетте орналасқан баннерлік суретті де өзгертуге мүмкіндік бар. Бұл жерде тек қана суреттер ғана емес, бейнелер де орналасады. Біз осылай әртүрлі қажетті дизайндарды қолдану арқылы Wix сайт конструкторында сайт құраламыз. Сайтты әзірлеп болғаннан кейін біз жариялау батырмасын басамыз. Мұнда біздің сайттың адресі берілген. Өту батырмасын бассақ, біз сол сайтқа кіреміз. Қайтадан жариялау батырмасын басайық. Өту батырмасын басамыз. Менің сайтымның адресі bbp95kz.wixsite.com/mysite деп аталады. Дәл осы адреспен кіргенде менің сайтым көрінеді. Біз Wix сайт конструкторы арқылы өз веб-сайтымызды және оның алғашқы басты бетін құрастырдық. Сонымен оқушылар, біз бүгінгі сабағымызда сайт конструкторларын қолдана отырып, веб-сайт құруды меңгердік. Сау болыңыздар! Здравствуйте! Мы продолжаем изучение раздела «Литература и искусство». Тема урока – художественные образы в повести «Гранатовый браслет». Сегодня на уроке вы узнаете о системе образов произведения, сопоставите характеры героев, их поступки, определите ключевые слова в тексте, проведете анализ содержания произведения, будете соблюдать пунктуационные нормы в сложных синтаксических конструкциях. Прием «Вопросы-ответы». Вопросы помогут вам вспомнить детали из произведения, а ваши ответы помогут понять, насколько внимательно вы читали произведение.
Проверьте себя. Действие происходит осенью в сентябре. События повести происходят при Черноморском городе. Главную героиню зовут Вера Николаевна Шейна. До замужества княгиня Шейна имела фамилию Мирза Булат Тугановская. Сестру Веры зовут Анна Фриессе. Мужа княгини Веры зовут Василий Львович Шейн. Именины княгини Веры были 17 сентября. Муж подарил ей жемчужные серьги грушевидной формы. Сестра Веры подарила ей записную книжку. Браслет с гранатами подарил Вере Желтков. Вера сравнивает густо-красные гранаты с кровью. В течение всего произведения звучит музыка Бетховена, соната номер 2. Вы правильно ответили на вопросы и показали хорошее знание текста. На предыдущих уроках мы говорили о композиционных особенностях произведения, о деталях и изобразительно-выразительных средствах. Сегодня мы рассмотрим образы героев. Куприн – мастер портрета. Причем через внешность героев он прорисовывает характеры персонажей, противопоставляя портретные характеристики, действия, а также воспоминания в различных эпизодах произведения. Именно на антитезе построена вся повесть Куприна. Существенная роль в произведении отводится двум сестрам – Вере и Анне. Ответьте на вопросы. В чем отличие сестер друг от друга? Какие ощущения возникают при их сравнении? Заполните таблицу, опираясь на критерии сравнения – внешность, характер, отношение к мужу, отношение к жизни. Проверьте себя. Вера Шейна. Высокая, гибкая фигура. Нежное, но холодное и гордое лицо. Прекрасные, хотя довольно большие руки. Очаровательные с покатостью плечи. Она была похожа на свою мать, красавицу-англичанку. Анна Фриессе – монгольский тип лица с довольно заметными скулами, с узенькими глазами, с надменным выражением. Пленительная улыбка, женственные черты, пикантная, задорно-кокетливая мимика. Ее грациозная некрасивость привлекала внимание. Она была на полголовы ниже сестры, несколько широка в плечах. Следующий критерий – характер. Вера была строго проста, со всеми холодна и немного свысока любезна, независима и царственно спокойна. Анна же живая и легкомысленная насмешница, и присущи веселая безалаберность, и милые, иногда странные противоречия, расточительная и щедрая. Отношение к мужу. Прежняя страстная любовь Веры к мужу давно уже перешла в чувство прочной, верной, истинной дружбы. Она старалась помочь мужу удержаться от полного разорения. Анна была замужем за очень богатым и очень глупым человеком. Мужа она терпеть не могла, презрительно высмеивала и в глаза, и за глаза. У нее было двое детей, у Веры детей не было. Отношение к жизни. Жизнь Веры текла медленно, размеренно и удовлетворяла ее жизненным принципам. Анна любила флиртовать, но никогда не изменяла мужу. Страшно любила азартные игры, танцы, сильные впечатления, острые ощущения. Посещала за границей сомнительные кафе. Даже приняла тайно католичество. Я уверена, заполнение таблицы не вызвало у вас затруднений, и вы правильно выполнили это задание. Подведем итоги. Главное ощущение, которое возникает у нас после прочтения характеристики Анны, это чувство жизни, жизненной силы. В Анне все напоминает пламя, огонь, сыплющий вокруг себя жгучие искры. Вера же напоминает мраморную статую, совершенную, прекрасную, но холодную и недоступную. Ответьте на вопросы. Почему же Желтков полюбил недоступную, гордую Веру, а не веселую, жизнерадостную Анну? Как вы думаете, какой идеал женщины существовал у Куприна?
Проверьте себя. У каждого мужчины подсознательно существует свой идеал женщины. К тому же Вера была романтичной, мечтательной, доброй. У нее был изящный вкус и тонкий слух. Куприну нравились именно величественные, грациозные женщины. Сравнивая двух сестер, автор хотел показать, что не каждая женщина может быть объектом любви, обожания и восхищения. Я уверена, вы правильно ответили на эти вопросы. Продолжим работу. На прошлом уроке мы говорили о художественном приеме зеркального отражения, о том, какой представляли себе любовь герои повести. Сегодня мы попытаемся проанализировать отношение к любви каждого героя в отдельности. Ответьте на вопросы. Как отнеслись к неразделенной любви Желткова Вера, Василий Львович, Николай Николаевич и генерал Аносов? Заполните сравнительную таблицу. Проверьте себя. Вера. Любовь и подарок не радуют, а беспокоят Веру. Она негодует. И что же это, любовь или сумасшествие? Николай Николаевич находит эту переписку дерзкой и пошлой. Волнуется о добром имени Василия Львовича. Василий Львович, до встречи с Желтковым, он насмехается над его любовью. Потом испытывает жалость и понимание. Разве можно управлять таким чувством, как любовь, чувством, которое до сих пор не нашло себе истолкования? Генерал Аносов делает пророческое предположение. Может быть, твой жизненный путь, Верочка, пересекла такая любовь, о которой грезят женщины и на которую больше не способны мужчины? Вы правильно заполнили таблицу. И вы правы. Письма Желткова становятся предметом насмешек членов семьи Веры Николаевны. А гранатовый браслет, которую он отправил, вызывает бурю негодования. И только старый генерал догадывается об истинных мотивах. Кстати, автор симпатии относится к нему, так как видит в нем человека простого, благородного и мудрого. Генерал Аносов считает, что любовь требует такой же самоотверженности и такого же героизма, как на поле брани. У героев повести складывается различное мнение о неразделенной любви Желткова к Вере. Они считают, что такой человек, как Желтков, недостоин любить женщину из светского общества. Прочитайте портретную характеристику и описание квартиры Желткова. Комната была очень низка, но очень широка и длинна, почти квадратной формы. Два круглых окна, совсем похожих на пароходные иллюминаторы, еле-еле ее освещали. Да и вся она была похожа на кают-компанию грузового парохода. Вдоль одной стены стояла узенькая кровать, вдоль другой очень большой и широкий диван, покрытый истрепанным прекрасным текинским ковром. Посередине стол, накрытый цветной малороссийской скатертью. Лица хозяина сначала не было видно. Он стоял спиной к свету и в замешательстве потирал руки. Он был высок ростом, худощав, с длинными, пушистыми, мягкими волосами. Худые нервные пальцы Желткова забегали по борту коричневого короткого пиджачка, застегивая и расстегивая пуговицы. Теперь он стал весь виден, очень бледный, с нежным девичьим лицом, с голубыми глазами и упрямым детским подбородком, с ямочкой посередине. Лет ему должно быть было около 30-35. Выполните задание. Укажите ключевые слова, описывающие социальное положение Желткова. Задание второе. Как вы думаете, с какой целью автор приводит описание квартиры героя? Третье задание. Что можно сказать о Желткове по его портретной характеристике?
Проверьте себя. Ключевые слова. Комната очень низка. Окна, похожие на иллюминаторы, еле-еле освещали комнату. Похоже на кают-компанию. Узенькая кровать. Истрепанный текинский ковер. Описывая квартиру героя, автор показывает читателю мир маленького человека. И все это в сравнении с интерьером Шейнах выглядит жалко. Портретная характеристика Желткова дает нам представление о нем как о человеке искреннем, непорочном, душевно чистом и возвышенном, чуждого мелкой и пошлой суеты. В начале визита гостей герой изображен смешным, немного растерянным. Пальцы забегали по борту пиджачка, застегивая и расстегивая пуговицы. Я уверена, вы отлично справились с этим заданием. Завершая повесть трагической развязкой, Куприн хотел оттенить силу великой любви, которая повторяется один раз в 1000 лет. Давайте подумаем, достиг ли писатель своего замысла? В чем и чем же является любовь? Великим даром или проклятием? Ответьте на проблемный вопрос, соблюдая пунктуационные нормы в сложных синтаксических конструкциях. Позиция. Я считаю, что любовь – великий дар. Обоснование. Так как любовь – основа всего земного, ради чего и во имя чего стоит жить. Подтверждение. Свою мысль я хочу подтвердить цитатой Ивана Алексеевича Бунина. «Всякая любовь – великое счастье, даже если она не разделена». В повести «Гранатовый браслет» чиновник Желтков безответно любит Веру Николаевну Шейну. Он не просит ее о взаимности, он благодарен за то, что Богу было угодно послать как громадное счастье любовь к ней. Его любовь благородная, самоотверженная, преданная, готовая к самопожертвованию. Он желает ей только счастья, дорожит ею, но и жить без нее он не может. Исходя из этого, я делаю вывод о том, что истинная любовь – это дар, который дается немногим. Любовь сильнее смерти. Она возвышает человека. Я уверена, вы правильно выполнили задание, соблюдая пунктуационные нормы в сложных синтаксических конструкциях. Вот мы и завершили изучение бессмертной повести Куприна. «Гранатовый браслет» – повесть о силе любви Желткова к почти незнакомой ему женщине. Любовь, которая бывает один раз в несколько сотен лет. Эта повесть не столько о любви, сколько молитва о ней. В своем предсмертном письме Желтков благословляет Веру, да светится имя Твое. Тему хотелось бы закончить поэтическими строчками. Закон есть непреклонный, в ком дара нет любви неразделенной, в том нету дара Божьего любви. Дай Бог познать страдания благодать, и трепет безответный, но прекрасный, и сладость безнадежно ожидать, и счастье глупой верности несчастной, Евгений Евтушенко. Итак, наш урок подошел к концу. Давайте подведем итоги. На уроке вы узнали о системе образов, сопоставили характеры героев, проанализировали содержание произведений, нашли ключевые слова в тексте, соблюдали пунктуационные нормы в сложных синтаксических конструкциях в приеме ПОПС-формулы. До свидания, до встречи на следующем уроке. Вы сегодня очень хорошо поработали. До встречи на следующем уроке. Сәлеметсіздер ме оқушылар?
Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы дүние жүзі елдерінің экономикалық даму көрсеткіштері. Оқушылар, бүгінгі сабақта сіздер Қазақстанды компонентті қосымша қамту негізінде дүние жүзі елдерінің экономикалық даму көрсеткіштерін салыстыруды үйренесіздер. Оқушылар, қазіргі таңда жекелеген елдер мен аймақтар әлемдік экономикада үлкен айырмашылық жасайды. Кейбір мемлекеттерінің аумағы үлкен болуы мүмкін, немесе кейбір мемлекеттер дамыған мемлекеттердің қатарына жатады, кейбір мемлекеттер дамушы мемлекеттердің қатарына жатады. Осы орайда оларды бір-бірімен салыстыру біршама қиындық келтіреді. Және біз мемлекеттерді салыстырған кезімізде олардың тек бір өнеркәсіптегі нәтижесін алып, сол бойынша салыстыруымыз өте үлкен қателік болады. Сондықтан өнеркәсіп салалары өте көп, оларды бәрін ескеріп, барлық қорытынды нәтиже шығарып, мемлекеттерді бір-бірімен салыстыру ол біршама күрделі мәселе болып табылады. Сондықтан елдерді нақты әлеуметтік экономикалық даму деңгейлерін салыстырып, сипаттауда сандық көрсеткіштер жүйесі кеңінен пайдаланылады. Оқушылар, енді экранға назар аударып қарасаңыздар, экономикалық дамуды сипаттайтын маңызды көрсеткіштер берілген. Олар бірінші, ел экономикасының типі, яғни бұл бірінші кезекте ескерілетін, екінші кезекте жалпы жиынтық өнімнің көлемі мен құрылымы ескеріледі. Үшінші, халықтың өмір сүру деңгейі мен сапасы. Мысалы, кейбір мемлекеттерде халықтың өмір сүру жасы жоғары. Мысалы, Францияда 90 жасты көрсетсе, ал Африка мемлекеттерінде 38-40 жасты көрсетуі мүмкін. Және олардың сапасы да, олардың әлеуметтік экономикалық деңгейі де әртүрлі болып келеді. Және сонымен қатар төртінші салыстырған кезде еске алынатын көрсеткіштің бірі ол елдің ғаламдық бәсекеге қабілеттілігі. Аталған деректердің біреуімен экономикалық даму деңгейіне баға беру мүмкін емес. Сондықтан осы деректердің барлығы, осы көрсеткіштердің барлығы ескеріле отырып, яғни қорытынды сандық нәтиже шығарылады. Ел экономикасының ауқымы мен қуаттылығын көп жағдайларда жалпы жиынтық өнім мен есептейді. Оның өзі екі сатыға бөлінеді: жиынтық ішкі өнім және жиынтық ұлттық өнім. Мысалы, көптеген мемлекеттерде осы жиынтық ішкі өнімді есептеу кезінде егер өз мемлекетінің ұлттық валютасымен есептейтін болса, онда әр мемлекеттің көрсеткіші әртүрлі болып кетуі мүмкін. Мысалы, жапондықтар өздерінің иен ақшасымен есептесе, ал қытайлықтар өздерінің юан ақшасымен есептесе, ал оңтүстік кореялықтар өздерінің вон ақшасымен, соған сәйкес Кувейт мемлекеті өзінің динар ақшасымен есептейтін болса, аталған мемлекеттердің әрқайсындағы нәтиже әртүрлі болып шығуы мүмкін. Осы нәтижені бір жүйеге келтіру үшін барлық мемлекет тек қана долларды қолданады. Бұл әдетте жиынтық ішкі өнім салыстыруда кейін қолданылады. Яғни мына жиынтық ішкі өнім мен жиынтық ұлттық өнімді салыстырған кезде жиынтық ішкі өнімді есептеу біршама оңай. Өйткені жиынтық ұлттық өнім ол басқа мемлекеттегі кәсіпкерлердің табысы, немесе басқа мемлекеттердегі табысқа қол жеткізген адамдардың үлесі есептелуі қажет. Осы орайда жиынтық ұлттық өнімді есептеп шығару біршама қиындық келтіреді. Сондықтан қазіргі көптеген экономикалық көрсеткіштердің көпшілігі жиынтық ішкі өніммен беріледі. Енді жиынтық ішкі өнім мен жиынтық ұлттық өнімнің бір-бірінен айырмашылығына тоқталатын болсақ, яғни бір жыл ішіндегі ел аумағында өндірілген барлық өнімнің көлемі ол жиынтық ішкі өнім. Ал жиынтық ұлттық өнім дегеніміз ол мемлекет аумағындағы өндірілген өнімнің бір бөлігі сыртқа экспортқа шығарылады. Яғни сол экспортталған мемлекеттердегі кәсіпкерлердің, сонымен бірге сол шетелдік жұмыскерлердің жалақысы осы көрсеткіштен шегерілініп тасталады, және сол қалған қалдық сумма ол жиынтық ұлттық өнімді білдіреді. Яғни бір сөзбен айтқанда ұлттық табыспен есептелген жиынтық ішкі өнім. Оқушылар, енді экранға назар аударып қарасаңыздар, біз ең алдымен мемлекеттердің жиынтық ішкі өнімін жалпы көлем бойынша қарастырып өтсек. Бұл жерде қызыл түспен боялған ақш және Қытай мемлекеттері осы жиынтық ішкі өнімнің көлемі бойынша көшбасшы мемлекеттер қатарына жатады.
Ал енді келесі кезекте үлкен жетіліктің басқа мемлекеттері Канада және Жапония мемлекеттерімен бірге Үндістан, Ресей, Бразилия және Австралия мемлекеттері осы Қытай мен Ақштан кейінгі орындарды алып тұр. Ал басқа мемлекеттер біршама жиынтық ішкі өнім көлемі біршама орта деңгейде немесе төмен деңгейде деп айтуға болады. Оқушылар, енді бізде сұрақ туындауы мүмкін. Жиынтық ішкі өнімді кім есептейді? Қандай мәліметтерге сүйенеміз? Қандай агенттік немесе оны есептейтін, салыстырылатын қандай орталық бар деген сұрақ туындауы мүмкін. Ал жалпы халықаралық валюта қорына мүше мемлекеттер бар әлемде. Бұл қорға мүше емес мемлекеттердің қатарына оңтүстік Судан, Куба және сонымен бірге Батыс Сахара мемлекеті осы халықаралық валюта қорына мүше емес мемлекеттер. Бұл жерде ақштың Вашингтон қаласында орналасқан халықаралық валюта қорымен бірге Дүниежүзілік даму банкі бірлесе отырып осы мемлекеттердің жалпы статистикалық деректерін талдайды және бір-бірімен салыстырады және жылдық қорытындысын шығарады. Оқушылар, берілген кестеде біз жалпы 2018 жыл мен 2017 жылғы мемлекеттердің жиынтық ішкі өнім көлемі бойынша екі жылдың қорытындысын бір-бірімен салыстырып көрейік. Мысалы, алғашқы үштікте Монако, Лихтенштейн, Люксембург мемлекеттері тұр. Ал енді 2017 жылғы нәтиже бойынша Макао мемлекеті 2018 жылы бір сатыға төмен түсіп, оның орнын Швейцария алмастырған, яғни Швейцария жоғары көтеріліп, Макао төмен түскен көрініп отыр. Сонымен бірге Ирландия мен Исландия мемлекеттерін салыстыратын болсақ, Исландия төменгі сатыға түскен 2018 жылғы қорытынды бойынша, ал Ирландия жоғары көтерілген. Оқушылар, бұл кестеде кейбір мемлекеттер өздерінің экономикалық тұрақтылығын сақтап отыр. Яғни бұл жерде мысалы Катар мемлекетін ешқандай өзгеріссіз көруімізге болады. Ол жерде жиынтық ішкі өнім көлемі өзгерген, бірақ олардың осы тізімдегі орны өзгеріссіз қалған. Ал Сингапур мен Ақшты салыстыратын болсақ, Сингапур 2017 жылғы дерек бойынша Ақштан төмен тұрған, ал 2018 жылы Ақш төменгі орын сатыға түсіп, Сингапур керісінше 10-шы орынға тұрақтаған. Енді бұл мемлекеттердің арасында үлкен айырмашылық байқалмай тұр. Себебі біз қазір бір жылдың қорытындысын салыстырып отырмыз, сондықтан үлкен айырмашылық байқамаймыз. Ал енді біз соңғы 5 жылдың қорытындысын салыстырып көрейік, біршама өзгерістерді көреміз. Енді келесі кестеде біз 2013 жылғы деректермен 2018 жылғы мемлекеттердің деректерін салыстырып өтейік. Көріп отырғанымызда көптеген мемлекеттердің мына 2013 жылғы тізімнен шығып қалғанын көріп отырмыз. Мысалы, Норвегия 4-ші орынға тұрақтаған болса, ол керісінше 6-шы орынға түсіп қалған. Ал бұл тізімде Австралия, сонымен бірге Швеция болса, ал 2018 жылы біз алғашқы 12-лікте ол мемлекеттерді көрмей отырмыз. Сонымен бірге Сан-Марино осы тізімнен төменге түскен, ал керісінше АқШ, Сингапур, Исландия, Ирландия мемлекеттері 2013 жылғы тізімде олар болмаған. Керісінше 2018 жылы олардың біршама жоғарыға көтеріліп, осы тізімнен орын алғанын көруімізге болады. Оқушылар, біз сіздермен салыстырмалы талдау жасаған кестелерде тек қана экономикасы жоғары дамыған алғашқы жоғары орындағы мемлекеттерді көрдік. Олардың арасында айырмашылық үлкен айырмашылық байқалмайды. Себебі, мысалы, химия өнеркәсібінің өнімі бір жылы аз өнім берсе, оның орнын машина жасау толықтыруы мүмкін. Немесе қызмет көрсету саласы химия жасау өнімінің орнын толықтыруы мүмкін. Сондықтан дамыған мемлекеттерде жиынтық ішкі өнімі үлкен айырмашылық жасамайды және бірден төменгі нәтижеге түсіп кетпейді. Ал енді біз қазіргі таңда 72-ші орынмен бірге 85-ші орын аралығындағы мемлекеттерді салыстырып көрейік. Яғни бұл мемлекеттердің арасында үлкен айырмашылық пен жиынтық ішкі өнім арасында үлкен динамиканың өзгерісін көреміз. Мысалы, Түркия 2017 жылғы дерек бойынша 65-ші орында болса, ал 2018 дерек бойынша ол 74-ші орынға бірден түсіп кеткен. Яғни бірнеше сатыға жылдам қысқа уақыттың ішінде бірнеше сатыға төмен түскенін көреміз. Өйткені бұл мемлекеттерді дамыған мемлекеттермен салыстыру мүмкін емес. Осыған сәйкес біздің Қазақстанды да көруге болады, 73-ші орыннан бірден 77-ші орынға тұрақтаған.
ал науру мемлекеті 76-дан 78-ге, яғни мына төменге көрсетілген бағыттар бойынша мемлекеттердің төмен түскенін көреміз. Оның ішінде Бразилия бар, 70-ші орыннан 79-ға тұрақтаған, Ботсвана мемлекетін және мына келесі тізімде жоқ мемлекеттерді де көруімізге болады. Мысалы, Доминикан мемлекеті 2017 жылғы қорытынды бойынша алғашқы 80-дікке кірмеген. Ал мына тізімде олар 83-ші орынға тұрақтап отыр. Оқушылар, біз мемлекеттерді жылдар бойынша жеке-жеке салыстырып, бір-бірінен айырмашылығын білдік. Ал енді біз жиынтық ішкі өнім көлемін мемлекеттерді аудандар бойынша қарастырып өтейік. Мысалы, орталық солтүстік Италия бойынша 1900 жыл мен 2020 жыл арасындағы табысты көретін болсақ, жан басына шаққан кезде 2305 доллардан 10,000 долларға дейін көтерілген көреміз. Сәйкесінше, Ұлыбритания 1900 жылдары 4921 доллар табыс көрсеткішіне көрсеткен болса, 2020 жылда олардың табысы 12,000 долларға көтерілген. Ал ТМД мемлекеттерінде үлкен айырмашылық байқалмайды, яғни бір ғасырдың ішінде небәрі 2-3 есеге ғана ұлғайғанын көріп отырмыз. Ал Қытай аумағында 552 доллар болса, ол 2200 долларға көтерілген. Үндістанда керісінше 673 доллардан 555 долларға азайып қалған. Оның бірден бір себебі Үндістан халқы алғашқы бір ғасыр, соңғы бір ғасырдың ішінде біршама халық саны көбейіп кетті. Соған байланысты мемлекеттегі жалпы жиынтық ішкі өнім көлемін халық санына бөлген кезде олардың табысы азайып кетеді. Ал оңтүстік батыс Азия елдерін салыстыратын болсақ, ол аумақтарда мұнай өндіру көлемі артты, яғни мұнай өндіруші елдердің әлемдік нарыққа мұнай экспорттау көлемінің артуына байланысты олардың табысы да біршама жоғары нәтижені көрсетіп отыр, яғни 625 доллардан 2300 долларға дейін көтерілген. Ал Африка аумағында үлкен өзгерісті байқамаймыз, өйткені бұл аумақта егіншілік, яғни байырғы дәстүрлер әлі жалғасып келе жатыр, соған байланысты 400-500 доллар арасындағы айырмашылықты көріп отырмыз. Ал енді бұл аумақтарды бәрін қорытындылай келе әлем бойынша қорытынды жасайтын болсақ, соңғы 100 жылдың ішінде, мысалы 1900 жылдары 1000 доллардан сәйкес келсе бүкіл әлем бойынша, ал 2020 жылға келіп жан басына шаққан кезде бүкіл әлемдегі әр адамның табысы 3000 долларды көрсетіп отыр. Оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, бүгін сіздер қазақстандық компонентті қосымша қамту негізінде дүниежүзі елдерінің экономикалық даму көрсеткіштерін салыстыруды үйрендіңіздер. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Білім алаңында келесі кездескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі тақырып натрий, калий және олардың маңызды қосылыстарының алынуы, қолдануы және биологиялық маңызы. Бүгінгі сабақта натрий, калий және олардың маңызды қосылыстарын білесіздер, натрий және калий қосылыстарының биологиялық ролін түсінесіздер. Натрий және калийдің маңызды қосылыстарына олардың оксидтері, натрийдің пероксиді, натрий хлориді, натрий және калийдің гидроксидтері, натрийдің карбонаты, хлораты, калийдің перманганаты және нитраттары, сонымен қатар басқа да қосылыстары жатады. Себебі бұл қосылыстар кеңінен қолданылады. Натрий және калий қосылыстарын қарайтын болсақ, натрий және калийдің оксидтері. Оксидтері ақ түсті және типтік негіздік оксидтерге жатады. Калий оксидін, оның супероксидін калий арқылы, тотықсыздандыру арқылы алынады. Ал олардың химиялық қасиеттеріне келетін болсақ, натрийдің және калийдің оксидтері сумен әрекеттесіп, сәйкесінше гидроксид түзеді. Яғни натрий оксиді сумен әрекеттесіп натрий гидроксидін, калий оксиді сумен әрекеттесіп калий гидроксидін түзеді. Сонымен қатар, натрий оксиді және калий оксиді қышқылдық оксидпен және қышқылдармен оңай әрекеттеседі. Сәйкесінше тұздар түзіледі. Натрий оксиді
көмірқышқыл газымен, немесе көміртектің 4 валент оксидімен әрекеттескен кезде натрий карбонаты, ал калий оксиді көмірқышқыл газымен әрекеттескен кезде калий карбонаты түзіледі. Оксидтері қышқылмен әрекеттесіп, жоғарда атап өткендей, тұз және су түзеді. Натрий және калий гидроксидтері ақ түсті ылғал тартқыш қатты заттар. Олар қасиеттеріне байланысты газдарды кептіру мақсатында қолданылады. Яғни, газдарды өзіне оңай тартып алатын болғандықтан осы қасиетіне байланысты кеңінен қолданылады. Калий хлориді сулы ерітіндісін электролиз деген кезде калийдің гидроксиді алынады. Ал натрий гидроксидін сәйкесінше натрий хлоридінің сулы ерітіндісін электролиздеу арқылы алады. Натрий гидроксидінің қолданылуын қарап көретін болсақ, қолданылысы өте кең, яғни қағаз, картон, жасанды талшық өндірісінде, сабын және жуғыш заттар алуда, қышқылдық ортаны, яғни қышқылдарды бейтараптау үшін, өршіткі ретінде титрлеу кезінде және мұнай өнімдерін алуда натрий гидроксиді кеңінен қолданылады. Сонымен қатар, биодизельді отын ретінде соңғы кездерде қолданылып жүр және әртүрлі кәріз құбырларын тазарту кезінде осы натрий гидроксидін қолданады. Натрий гидроксиді газдарды өзіне жақсы сіңіреді, сонымен қатар көмір қышқылын да өзіне жақсы сіңіретін болғандықтан көмір қышқылынан тазарту үшін тыныс алу аппараттарында кеңінен қолданылады. Сонымен қатар тоқыма өндірісінде, тамақ өнеркәсібінде, косметологияда және фотографияда кеңінен қолданылады. Ал калий гидроксидінің қолданылу салалары – қышқылдарды бейтараптау, катализ, жуғыш заттар, бояу, тыңайтқыш ретінде кеңінен қолданылады. Тамақ өнеркәсібінде E525 деген маркамен белгілі. Сонымен қатар газ тартқыш, металлургия, мұнай өңдеу және әртүрлі органикалық және биорганикалық заттарды алуда қолданылады. Сонымен қатар қағаз өндірісінде, пестицидтердің өндірісінде, фармацевтикада қолданылады, pH реттегіш ретінде және калийдің әртүрлі қосылыстарын алу кезінде калий гидроксиді кеңінен қолданылады. Сонымен қатар синтетикалық каучук және сабын алған кезде, сонымен қатар сұйық сабындарды алатын кезде калий гидроксиді кеңінен қолданылады. Натрий және калий гидроксидтерінің химиялық қасиеттерін қарап көретін болсақ, екі гидроксидте типтік негіздерге жатады, немесе сілті деп атауға болады және қышқылдармен жақсы әрекеттеседі және бейтараптану реакциясына түседі. Нәтижесінде, мысалы, азот қышқылымен әрекеттесіп нитрат және су түзіледі, тұз қышқылымен әрекеттесіп калий хлориді, мысалы, калий гидроксиді әрекеттесетін болса және су түзіледі. Сонымен қатар қышқылдық оксидтермен әрекеттеседі. Қышқылдық оксидтермен әрекеттесу нәтижесінде тұз және су түзіледі. Сәйкесінше ол қышқылдық оксидтің түріне байланысты. Сонымен қатар тұздармен реакцияның жүру белгісі болған жағдайда әрекеттеседі. Мысалы, темірдің эквивалентті хлоридімен және темірдің үшвалентті хлоридімен натрий және калий гидроксидтері әрекеттесіп, сәйкесінше тұнбалар түзіледі. Яғни темірдің эквивалентті гидроксиді және темірдің үшвалентті гидроксиді. Сонымен қатар тұздар түзіледі, яғни натрий хлориді, калий хлориді секілді. Сонымен қатар екідайлы оксидтермен және екідайлы гидроксидтермен әрекеттеседі. Мысалы, натрий гидроксиді мырыш оксидімен әрекеттесіп, натрийдің цинкаты және су түзіледі. Калий сәйкесінше дәл сондай қосылыс түзеді. Және гидроксидтермен әрекеттесіп, жағдайға байланысты, яғни реакцияның жүргізу жағдайына байланысты, температура немесе басқа да жағдайларға байланысты әртүрлі өнімдер түзілуі мүмкін. Осы жағдайда, яғни натрий гидроксидімен мырыш гидроксиді әрекеттескен кезде натрий цинкаты және су түзіліп тұр. Сонымен қатар калий гидроксиді де дәл натрий гидроксиді секілді әрекеттеседі. Сонымен қатар натрийдің тағы бір маңызды қосылысы ол натрий пероксиді. Натрий пероксиді мата, жүн, жібек секілді материалдарды ағарту үшін кеңінен қолданылады. Сонымен қатар тыныс алу құралдарында оттекті қалпына келтіру мақсатында қолданылады. Мысалы, ол кезде осындай реакция теңдеу жүреді. Яғни натрий пероксидіне көмір қышқыл газы сіңген кезде, әрекеттескен кезде нәтижесінде натрий карбонаты және оттек бөлініп шығады. Келесі бір қосылысы натрийдің карбонаты. Натрий карбонаты
Екінші атауы кальцийленген сода, және сабын қайнатуда, мата, тері, фармацевтика өндірісінде, қағаз, жуғыш ұнтақтар жасау кезінде, және шыны өндірісінде кеңінен қолданылады. Сонымен қатар судың кермектілігін жою үшін, аз содасын алу үшін, және шойын өндірісінде де қолданылыс тапқан. Келесі қосылысы натрий нитраты. Нитраттар жалпы кеңінен қолданылады. Олардың қолданылуының негізгі бір маңызды саласы ол тыңайтқыш өндірісінде, яғни тыңайтқыш ретінде қолданады. Сонымен қатар шыны өндірісінде әртүрлі өнімдерді консерванттау үшін және зымыран отыны ретінде кеңінен қолданылады. Сонымен қатар медицинада тамыр кеңейткіш зат ретінде, ішектің түйілуін жазатын зат ретінде, және цианитпен уланған кезде антидот ретінде кеңінен қолданылады. Натрийдің келесі маңызды бір қосылысы ол натрий нитриті. Натрий нитриті тамақ өнеркәсібінде Е250 деген атпен белгілі. Ол тамақ өнімдерінің консерванты ретінде кеңінен қолданылады. Мысалы, шұжықтарға қызыл түс беретін маңызды қосылыс. Және бұл қосылыстың адам ағзасына өз шамасынан асып кеткен жағдайда өте улы әсері бар. Натрийдің ең маңызды және ең кең таралған қосылыстарының бірі ол натрий хлориді. Натрий хлориді күнделікті өмірде ас тұзы ретінде сіздерге белгілі. Яғни тамақ өнеркәсібінде консервілеуші зат ретінде кеңінен қолданылады. Сонымен қатар зең саңырауқұлақтары мен шіріткіш бактерияларды жою үшін пайдаланады. Натрий хлоридінің концентрациясы әртүрлі ерітінділері медицинада дәрі ретінде, жарақаттарды жууда және компресс жасауда қолданылады. Натрий иондары организмде су алмасуды реттеу мен ферменттердің жұмысы үшін маңызды рөл атқарады. Келесі маңызды қосылысы натрий цианиді және натрий хлораттары. Натрий цианиді тау жыныстарындағы алтынды гидрометаллургиялық бөлу кезінде кеңінен қолданады. Сонымен қатар гальванотехникада да кеңінен қолданыс тапқан. Ал натрий хлораты пиротехникада қағаз өндірісінде және теміржол бойындағы зиянды өсімдіктерді тазарту кезінде кеңінен қолданылады. Калий қосылыстарына келетін болсақ, калийдің ең маңызды қосылыстары ол калийдің карбонаты және калийдің перманганаты болып табылады. Калий ионы жүрек пен жүйке жүйесінің қалыпты жұмысын қамтамасыз етеді. Калий карбонаты өсімдік күлінде кездеседі және жуғыш заттар өндіру кезінде кеңінен қолданылады. Және натрий перманганаты ол сіздерге марганцовка деген атпен белгілі. Ол медицинада залалсыздандырғыш зат ретінде және химия өндіріс орындарында күшті тотықтырғыш ретінде кеңінен қолданылады. Сонымен қатар калийдің нитраты немесе басқа да қосылыстары күнделікті тұрмыста және химия өнеркәсіптерінде кеңінен қолданыс тапқан. Мысалы, натрийдің нитраты ол селитра ретінде өсімдіктерге тыңайтқыш ретінде кеңінен қолданылады. Осы мәліметтерді негізге ала отырып, келесі тапсырманы орындап көріңіздер. Массасы 24 грамм натрийдің дигидрофосфатын алу үшін 32% натрий гидроксиді, тығыздығы 1,35 грамм бөлінген миллилитр, және 46% фосфор қышқылының тығыздығы 1,3 грамм бөлінген миллилитр берілген. Қандай көлемдері керек екендігін есептеңіз. Есептің шешуін орындау үшін біз ең алдымен осы жерде берілген натрий дигидрофосфатының массасы арқылы натрийдің дигидрофосфатының зат мөлшерін табамыз. Ол үшін бізге осы заттың малярлық массасы қажет. Малярлық массасы 120 грамм мольге тең, оны периодтық кестедегі мәліметтерді пайдалана отырып есептеуге болады. Яғни берілген 24 граммды 120 грамм мольге бөлген кезде 0,2 моль. Ол осы заттың зат мөлшері. Ары қарай реакция теңдеуін жазып қажет болған жағдайда теңестіреміз. Және табылған натрийдің дигидрофосфатының зат мөлшері арқылы
реакцияға түскен натрий гидроксидінің және фосфор қышқылының зат мөлшерлерін табамыз. Осы жерде әрбір заттың алдындағы коэффициенттері бірге тең болғандықтан натрийдің дигидрофосфатының зат мөлшеріне натрий гидроксидінің және фосфор қышқылының зат мөлшерлері тең болады. Ары қарай, табылған зат мөлшерлері арқылы осы жердегі натрий гидроксидінің және фосфор қышқылының массаларын есептейміз. Ол үшін бізге натрий гидроксидінің малярлық массасы қажет, ол 40 грамм мольге тең, және табылған 0,2 моль деген санды бір-біріне көбейтеміз. Нәтижесінде 8 грамм, ол натрий гидроксидінің массасы. Ары қарай, бізге натрий гидроксидінің массалық үлесі берілген, яғни берілген массалық үлес бойынша біз натрий гидроксидінің ерітіндісінің массасын табуымыз қажет. Ол үшін формуланы өрнектеуді білесіздер, яғни осы жердегі массалық үлесті пайызсыз, яғни 100-ге бөлген кезде 0,132 деген санды аламыз. Ал массасы, яғни ерітіндінің массасын табу үшін осы жерге формуласын жаздық, және натрий гидроксидінің сусыз массасын жазамыз. Ары қарай формуланы өрнектейтін болсақ, осы жерде натрий гидроксидінің ерітіндісінің массасы 8 граммды 0,32-ге бөлгенге тең болады. Яғни ол 25 граммға тең. Ары қарай берілген тығыздық арқылы, яғни натрий гидроксидінің ерітіндісінің тығыздығы бізге белгілі. Осы тығыздықты пайдалана отырып, біз сол заттың көлемін табамыз. Ол үшін 25 граммды берілген тығыздық, яғни 1,135 грамм бөлінген миллилитрге бөлеміз. Нәтижесінде 18,152 миллилитр. Дәл осылайша фосфор қышқылының массасын есептейміз. Ол үшін фосфор қышқылының малярлық массасы қажет, және малярлық массасын табылған фосфор қышқылының зат мөлшеріне көбейткен кезде массасы шығады. Ол 19,6 граммға тең. Ары қарай, дәл жоғарыдағыдай оның берілген массалық үлесін пайдалана отырып, біз ерітіндісінің массасын табамыз. Ерітіндінің, яғни фосфор қышқылының ерітіндісінің массасы 42,161 грамм. Ары қарай тығыздықты пайдалана отырып, яғни табылған массаны сол заттың ерітіндісінің, яғни тығыздығына бөле отырып, оның көлемін есептейміз. Ол тең болады 32,178 миллилитрге. Яғни жауабы осынша, яғни 24 грамм натрийдің дигидрофосфатын алу үшін бізге 18,152 миллилитр натрий гидроксидінің ерітіндісі және 32,178 миллилитр фосфор қышқылының ерітіндісі қажет. Осымен сабағымызды қорытындылайтын болсақ, бүгінгі сабақта натрий, калий және олардың маңызды қосылыстарын білдіңіздер, және натрий мен калийдің қосылыстарының биологиялық ролін түсіндіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар! Он бірінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес теле сабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, алгебра және анализ бастамалары, геометрия, Қазақстан тарихы, география, дүниежүзі тарихы, физика, химия, биология, информатика, ағылшын тілі және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіздер ме, оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – логарифмдік функцияның туындысы. Бүгінгі сабақта логарифмдік функцияның туындысын табуды үйренесіздер. Y тең болады, A-ның X дәрежесі көрсеткіштік функциясы графигінің кез келген нүктесінде жанама жүргізуге болады. Ал жанама функцияның кез келген нүктеде дифференциалданатынын көрсетеді. Y тең болады A-ның X дәрежесі,
Және Y тең болады, негізі А болатын X-тің логарифмі функциялары, өз әрі кері функциялар. Сондықтан логарифмдік функцияның графигі көрсеткіштік функцияның графигіне Y тең болады, X түзуіне қарағанда симметриялы және үзіліссіз функция. Онда логарифмдік функция графигінің әрбір нүктесі арқылы жанама жүргізуге болады. Демек, логарифмдік функция анықталу облысының кез келген нүктесінде дифференциалданады. Логарифмдік функцияның туындысы мына формуламен анықталады. Негізі А болатын X-тің логарифмінің туындысы тең болады 1 бөлінген X көбейтілген А-ның натурал логарифмі. Е-нің натурал логарифмі 1-ге тең болғандықтан, Y тең болады X-тің натурал логарифмі функциясының туындысын табу формуласы былай анықталады. Яғни X-тің натурал логарифмінің туындысы тең болады 1 бөлінген X. Мысалы, Y тең болады X-тен F функциясының туындысын табайық. Біріншісі, X-тен F тең болады негізі 3 болатын X-тің логарифмі, екінші, X-тен F тең болады 3X қосылған 2-нің натурал логарифмі. Шешуі, алдымен бірінші функцияның туындысын табайық. Негізі 3 болатын X санының логарифмінің туындысы тең болады, жоғарда айтылып кеткен формула бойынша, 1 бөлінген x көбейтілген 3-тің натурал логарифмі. Екінші, 3x қосылған 2-нің натурал логарифмі функциясының туындысы тең болады. 1 бөлінген 3x қосылған 2 көбейтілген 3x қосылған 2-нің туындысы. 3x қосылған 2-нің туындысы 3-ке тең, сол кезде 3 бөлінген 3x қосылған 2 болады. Мынадай тапсырмалар қарастырайық. Туындының анықтамасын қолданып, Y тең болады X-тен F функциясының X-тен X0 нүктесіндегі туындысының мәнін есептеңіз. А жағдайында X-тен F тең болады 2 көбейтілген X қосылған 5-тің натурал логарифмі. Мұндағы X0 минус 3-ке тең. Б жағдайында X-тен F тең болады негізі 2 болатын X қосылған 1-дің логарифмі азайтылған 2. Мұндағы x0 2-ге тең. Енді шешуін қарастырайық. Бірінші жағдайда, А жағдайында 2 көбейтілген x қосылған 5-тің натурал логарифмінің туындысы ол 2 бөлінген x қосылған 5. Енді x-тің орнына минус 3-ті қоямыз. Сол кезде 2 бөлінген минус 3 қосылған 5. Минус 3 қосылған 5 ол 2-ге тең, 2-нің 2-ге қатынасы ол 1-ге тең. Екінші, негізі 2 болатын x қосылған 1-дің логарифмі азайтылған 2-нің туындысы тең болады. Біріншісінің туындысы ол 1 бөлінген x қосылған 1 көбейтілген 2-нің натурал логарифмі. Ал 2-нің туындысы ол 0-ге тең. Енді x-тің орнына 2-ні қоямыз. Сол кезде 1 бөлінген 2 қосылған 1 көбейтілген 2-нің натурал логарифмі. Сол кезде жауабы 1 бөлінген 3 көбейтілген 2-нің натурал логарифмі болады. Жауабы бірінші жағдайда жауабы 1-ге тең, ал Б жағдайында 1 бөлінген 3 көбейтілген 2-нің натурал логарифмі. Енді мынадай тапсырма қарастырайық. Y тең болады X-тен F функциясының туындысын табыңыз. Бірінші X-тен F тең болады синус 4X-тің натурал логарифмі. Ал екіншісі x-тен f тең болады. Негізі 2 болатын x-тің 3 дәрежесі азайтылған x-тің 2 дәрежесі қосылған 1-дің логарифмі. Шешуі. Алдымен біріншісін есептейік. Синус 4x-тің натурал логарифмінің туындысы тең болады 1 бөлінген синус 4x көбейтілген синус 4x-тің туындысы. Синус 4x-тің туындысы ол 4 косинус 4x. Сол кезде 4 косинус 4x бөлінген синус 4x.
Косинус 4х-тің синус 4х-ке қатынасы ол катангенс 4х. Сол кезде жауабы 4 катангенс 4х болады. Екіншісі, негізі 2 болатын х-тің 3 дәрежесі азайтылған х-тің 2 дәрежесі қосылған 1-дің логарифмінің туындысы. Ол болады. Алымында мына функцияның туындысы. Яғни, х-тің 3 дәрежесі азайтылған х-тің 2 дәрежесі қосылған 1-дің туындысы бөлінген х-тің 3 дәрежесі азайтылған х-тің 2 дәрежесі қосылған 1 көбейтілген 2-нің натурал логарифмі. Алымының туындысы ол 3х квадрат азайтылған 2х болады. Және бөлімінде х-тің 3 дәрежесі азайтылған х-тің 2 дәрежесі қосылған 1 көбейтілген 2-нің натурал логарифмі. Енді надай тапсырма орындайық. Y тең болады х-тен f функциясының туындысын табыңыз. Біріншісі, х-тен f тең болады х қосылған 1-дің ондық логарифмінің 4 дәрежесі. Ал екінші жағдайда х-тен f тең болады х-тің 4 дәрежесі азайтылған 3-тің натурал логарифмінің 5 дәрежесі. Шешуіне назар аударыңыз. Бірінші жағдайда, яғни х қосылған 1-дің ондық логарифмінің 4 дәрежесінің туындысын табу керек. Алдымен дәрежелік функцияның туындысын табу ережесін пайдаланамыз. Яғни 4 дәреже алдына түседі. 4 көбейтілген х қосылған 1-дің ондық логарифмінің 3 дәрежесі және енді келесі ондық логарифмінің туындысы, яғни 1 бөлінген х қосылған 1 көбейтілген 10-ның натурал логарифмі. Сол кезде жауабы 4 көбейтілген х қосылған 1-дің ондық логарифмінің 3 дәрежесі бөлінген х қосылған 1 көбейтілген 10-ның натурал логарифмі. Келесі, екіншісі, х-тің 4 дәрежесі азайтылған 3-тің натурал логарифмінің 5 дәрежесінің туындысын табу керек. Бұл жерде де 5 көбейтілген натурал логарифмінің 4 дәрежесі көбейтілген натурал логарифмінің туындысы, яғни 1 бөлінген х-тің 4 дәрежесі азайтылған 3 көбейтілген енді х-тің 4 дәрежесінің туындысы ол 4х-тің 3 дәрежесі. Сонда ықшамдап жазатын болсақ, 20 х куб көбейтілген х-тің 4 дәрежесі азайтылған 3-тің натурал логарифмінің 4 дәрежесі бөлінген х-тің 4 дәрежесі азайтылған 3. Енді мына тапсырмаға назар аударыңыз. Y тең болады минус 4 бөлінген x, y тең болады минус 1, x тең болады 1 және x тең болады 3 сызықтармен шектелген жазық фигураның ауданын есептеңіз. Шешуі. Алдымен берілген функцияның графигін салайық. Y тең болады минус 4 бөлінген x функциясының графигі, яғни гипербола. Одан кейін y тең болады минус 1 түзуі жүргізілген. Және x тең болады 1, және x тең болады 3 түзулері. Сол кезде осы сызықтармен шектелген жер мына боялған бөліктің ауданын табу керек. Аудан табудың қасиеті бойынша, яғни S тең болады интеграл 2 шегі 1-ден 3-ке дейін минус 1-ден азайтамыз минус 4 бөлінген x-ті. Сол кезде минус 1 қосылған 4 бөлінген x dx. Минус 1-дің интегралы минус x. Ал 4 бөлінген x-тің интегралы 4 ln модуль x. Яғни логарифмнің қасиеті бойынша мына өрнек 0-ден үлкен болу керек. Сол үшін ол жерге модуль саламыз. Және 2 шегі 1-ден 3-ке дейін. Енді x-тің орнына 3-ті және 1-ді қойып, айырмасы түрінде жазамыз. Сол кезде минус 3 қосылған 4 көбейтілген 3-тің натурал логарифмі, қосылған 1 азайтылған 4 көбейтілген 1-дің натурал логарифмі. Ықшамдап жазатын болсақ, 1-дің натурал логарифмі ол 0-ге тең. Сол кезде 4 көбейтілген 3-тің натурал логарифмі азайтылған 2.
жауабы мына сызықтармен шектелген фигураның ауданы 4 көбейтілген 3-тің натурал логарифмі азайтылған 2 квадрат бірлікке тең. Мынадай тапсырма орындайық. X-тен F тең болады. Негізі 2 болатын X қосылған 3-тің логарифмі азайтылған X-тің 2 дәрежесі функциясының графигіне X0 тең болады 5 нүктесінде жүргізілген жанаманың теңдеуін жазыңыз. Шешуі. Жанаманың түзуінің теңдеуін қайталап кетейік. Яғни, Y тең болады, Fx0 қосылған F'x0 жақшан ішінде X азайтылған X0. Алдымен, берілген функциядағы X-тің орнына 5-ті қойық. Сол кезде тең болады, негізі 2 болатын 5 қосылған 3-тің логарифмі азайтылған 5-тің 2 дәрежесі. Сол кезде негізі 2 болатын 8-дің логарифмі азайтылған 25. Негізі 2 болатын 8-дің логарифмі ол 3-ке тең. Сол кезде 3 азайтылған 25 минус 22 болады. Келесі енді функцияның туындысын табамыз. Туындысы 1 бөлінген x қосылған 3 көбейтілген 2-нің натурал логарифмі азайтылған 2x болады. Келесі, туындыдағы x-тің орнына 5-ті қоямыз. 1 бөлінген 5 қосылған 3 көбейтілген 2-нің натурал логарифмі азайтылған 2 көбейтілген 5. Сонда ол болады, 1 бөлінген 8 көбейтілген 2-нің натурал логарифмі азайтылған 10. Енді жанаманың теңдеуін жазайық. Y тең болады, минус 22 қосылған, жақшан ішінде 1 бөлінген 8 көбейтілген 2-нің натурал логарифмі азайтылған 10, көбейтілген x азайтылған 5. Жауабы, берілген функцияға x0 тең 5 нүктесінде жүргізілген жанаманың теңдеуі, y тең болады минус 22 қосылған, жақшан ішінде 1 бөлінген 8 көбейтілген 2-нің натурал логарифмі азайтылған 10, көбейтілген x азайтылған 5. Мынадай тапсырма қарастырайық. Y тең болады 2x квадрат азайтылған x-тің натурал логарифмі қосылған 1 функциясының өсу, кему аралықтарын және экстремум нүктелерін табыңыз. Шешуі. Алдымен берілген функцияның туындысын табамыз. 2x квадрат азайтылған x-тің натурал логарифмі қосылған 1-дің туындысы 4x азайтылған 1 бөлінген x. Табылған туындыны 0-ге теңестіреміз. 4x азайтылған 1 бөлінген x тең болады 0. Ортақ бөлімге келтіретін болсақ, 4x квадрат азайтылған 1 бөлінген x тең болады 0. Алымын 0-ге теңестіреміз, яғни 4x квадрат азайтылған 1 0-ге тең. Бұл жерден 4x квадрат 1-ге тең, x квадрат 4-тен 1-ге тең, яғни x1 минус 2-ден 1-ге тең, x2 2-ден 1-ге тең. Және бөлшектің бөліміндегі x 0-ге тең емес. Сонымен қатар, логарифмнің қасиеті бойынша x 0-ден артық болу керек. Табылған мәндерді сан осіне салатын болсақ, 0 мен 2-ден 1 және плюс-минус аралықтарын белгілеп аламыз. Сол кезде функцияның кему аралығы 0-ден 2-ден 1-ге дейін, функцияның өсу аралығы 2-ден 1-ден плюс шекстікке дейін, және функцияның экстремум нүктесі x минимум тең болады 2-ден 1. Сонымен, оқушылар, бүгінгі сабақта логарифмдік функцияның туындысын табуды үйрендіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі білім алаңында жүздескенше сау болыңыздар.
Здравствуйте, ребята! Мы с вами продолжаем развивать тему «Мир и безопасность». Тема нашего урока – «Мысль народная» в романе Льва Николаевича Толстого «Война и мир». Сегодня на уроке вы определите основную мысль текста, выявляя авторскую позицию и выражая свое отношение. Выполните практическое задание, соблюдая орфографические нормы при правописании частиц. Будете использовать неполные предложения. Определите значение ключевых слов и словосочетаний: патриотизм, роевая жизнь, мысль народная. Патриотизм. Преданность и любовь к своему отечеству, к своему народу и готовность к любым жертвам и подвигам во имя интересов своей родины. Роевая жизнь – подобная жизни пчелиного роя. Мысль народная – главная мысль в романе «Война и мир». Толстой писал, чтобы произведение было хорошо, надо полюбить в нем главную, основную мысль. В «Войне и мире» я любил мысль народную. Прочитайте и ответьте на вопросы писателя. Предмет истории есть жизнь народов и человечества. Так начинает Толстой вторую часть эпилога романа «Эпопеи». Далее он задается вопросом, какая сила движет народами. Примерный ответ. Толстой приходит к выводу: жизнь народов не вмещается в жизнь нескольких людей, ибо связь между этими несколькими людьми и народами не найдена. Другими словами, писатель говорит о том, что роль народа в истории неоспорима, и вечная истина, гласящая, что историю вершит народ, доказана им в его романе. Мысль народная в произведении «Война и мир» Толстого действительно одна из основных тем произведения. Определите значение ключевого слова «народ» и сравните его с тем значением, которое дает Толстой. Проверьте себя. Первое значение – население государства, жители страны. Второе значение – то же, что и нация. Примерный ответ. Лев Николаевич подразумевает под народом не только солдат, крестьян, мужиков, не только огромную массу, движимую некой силой. Для Толстого народ – это и офицеры, генералы, и дворянское сословие. Это и Кутузов, и Болконский, и Ростовы, и Безухов. Это все человечество, охваченное одной мыслью, одним делом, одним предназначением. Все главные герои романа Толстого напрямую связаны со своим народом и неотделимы от него. Следующее задание творческое. Прочитайте текст, выполните литературный диктант. Судьбы любимых героев Толстого связаны с жизнью народа. Мысль народная в «Войне и мире» проходит красной нитью через жизнь Пьера Безухова. Находясь в плену, Пьер познал свою истину жизни. Открыл ее Безухову Платон Каратаев, крестьянский мужик. В плену, в балагане, Пьер узнал не умом, а всем существом своим, жизнью, что человек сотворен для счастья, что счастье в нем самом, в удовлетворении естественных человеческих потребностей, что все несчастье происходит не от недостатка, а от излишка. Французы предлагали Пьеру перевестись из солдатского балагана в офицерский, но он отказался, оставшись верен тем, с кем постиг свою участь. И после он долго с упоением вспоминал этот месяц плена, как о полном душевном спокойствии, о совершенной внутренней свободе, которую он испытывал только в это время». Андрей Болконский в битве под Аустерлицем тоже почувствовал свой народ. Схватив древко знамени и ринувшись вперед, он не думал, что солдаты пойдут за ним, а они,
увидев Балконского со знаменем и услышав «Ребята, вперед!», бросились на врага за своим предводителем. Единство офицеров и простых солдат подтверждает, что народ не подразделяется на чины и звания. Народ един, и это понял Андрей Балконский. Наташа Ростова, выезжая из Москвы, сбрасывает на землю семейное имущество и отдает свои подводы для раненых. Такое решение приходит к ней сразу, без обдумываний. Это говорит о том, что героиня не отделяет себя от народа. Еще один эпизод, говорящий об истинном русском духе Ростовой, в котором сам Толстой восхищается любимой героиней. А капитан Тушин, который жертвовал собственной жизнью ради победы, капитан Тимохин, который с одной шпажкой бросился на врага, Денисов, Николай Ростов, Петя Ростов и многие другие русские люди, стоявшие вместе с народом и знавшие истинный патриотизм. Толстой создал собирательный образ народа, народа единого, непобедимого, когда воюют не только солдаты войска, а и ополченцы. Мирные жители помогают не оружием, а своими методами. Мужики жгут сено, чтобы не везти в Москву. Люди уходят из города только потому, что не хотят подчиняться Наполеону. В этом и заключается мысль народная и способы ее раскрытия в романе. Толстой дает понять, что в единой мысли не сдаться врагу силен народ. Для всех русских людей важно чувство патриотизма. Проверьте себя. Основную мысль текста можно сформулировать так. Единая народная мысль в романе – не сдаваться врагу. Ключевые слова и словосочетания – сила, судьба, жизнь, красная нить, герои романа, народ, победа. Текст можно озаглавить «Герои романа» и «Мысль народная». Утверждается мысль о важности чувства патриотизма в романе. Соблюдаем орфографические нормы правописания частиц. Частица все-таки пишется через дефис. Частицы даже, неужели, пишутся слитно. Частица то пишется через дефис. Частицы вовсе не, далеко не, отнюдь не пишутся раздельно. Частицы именно, единственно пишутся с удвоенной н. Перепишите предложение из романа Толстого «Война и мир», соблюдая правописание частиц. Раскройте скобки. Проверьте себя. Частица все-таки пишется через дефис. Частица «даже» пишется слитно, все остальные частицы со словами пишутся раздельно. Вступите в диалог со Львом Николаевичем Толстым, используя стратегию RAFT. В предполагаемых вопросах и ответах используйте неполные предложения. Роль – журналист, аудитория – Лев Николаевич Толстой, форма – интервью, тема – «Сила народная непобедима». Примерный ответ. Вопрос. Какие проблемы вы поднимаете в романе «Война и мир»? Проблемы героизма, мужества на войне, ложного и истинного патриотизма, влияние природы на человека, несоответствие внутреннего и внешнего облика человека, выбор жизненного пути, истинная дружба, проблема корысти, лицемерия, бесчестие ради богатства, проблема фальшивого и неестественного поведения человека в обществе. Следующий вопрос. В начале третьего тома вы пишете: «Есть две стороны жизни в каждом человеке. Жизнь личная, которая тем более свободна, чем отвлеченнее ее интересы, и жизнь стихийная, роевая, где человек неизбежно исполняет предписанные ему законы. Какие законы вы подразумеваете?» Законы чести, совести, общей культуры, общей истории
И в каждом человеке есть простота, добро и правда. Вопрос. Лев Николаевич, что для вас является истинным патриотизмом? Истинный патриотизм не меряет всех по рангам, не строит карьеру, не ищет славы. Сила народная непобедима. На этапе рефлексии продолжите данные предложения. Примерные ответы. Меня удивило, что Толстой сравнивает жизнь некоторых людей с роем пчел. Урок мне дал понять, что истинный патриотизм заключается в единстве народа. Мне захотелось прочитать и другие произведения писателя. Следующее задание творческое. Составьте синквей со словом «патриотизм». Примерный ответ. Патриотизм, нравственный, истинный, движет, жертвует, созидает. Чувство искренней любви к своей стране. Гражданственность. Ребята, наш урок подошел к концу. Подведем итоги урока. Сегодня вы определили основную мысль текста, выявляя авторскую позицию и выражая свое отношение. Выполнили практическое задание, соблюдая орфографические нормы при правописании частиц. Использовали неполные предложения. Надеюсь, что урок прошел для вас интересно. До следующих встреч! Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстан Республикасы аймақтарының геоэкономикалық жағдайы мен әлеуеті. Бүгінгі сабақта сіздер талдау негізінде Қазақстан аймақтарының экономикалық даму кедергілерін жою жөнінде ұсыныстар әзірлеуді үйренесіздер. Келесі кезекте оқушылар жалпы аймақтық даму мен әртараптандыру ұғымдарын қарастырып өтейік. Жалпы кез келген аймақтық экономикада нақты бір салаға маманданған аумақтар мен немесе әр тарапты аудандар қалыптасатын білесіздер. Яғни аймақ қызметтерінің өсуі қызметтік мамандану немесе әр тараптандыру есебінен қамтамасыз етілуі мүмкін. Оны біз мына картадағы жалпы өнеркәсіп өнімі көлемі бойынша қарастырып өтсек. Алдарыңызда беріліп тұрған өнеркәсіп, яғни өндіруші және өңдеуші өнеркәсіптен тұратындығын білесіздер. Яғни бұл жерде өндіруші өнеркәсіп көбінесе тау-кен өнеркәсібі, өздеріңіз көріп отырғандай, бұған еліміздің батыс аймағы маманданғанын көріп отыруға болады. Яғни Атырау облысы, Маңғыстау облысы, Батыс Қазақстан облысы, Ақтөбе және Қызылорда облыстарында өндіруші өнеркәсіп үлесі басым. Бұл яғни мұнай газ өндірумен тікелей байланысты. Ал еліміздің қалған аймақтарын атап айтатын болсақ, Қарағанды, Шығыс Қазақстан облысы, Павлодар, Алматы облысы мен Алматы қаласы және Түркістан қалалары, басқа да қалаларда керісінше өңдеуші өнеркәсіп саласы басым екендігін көруге болады. Яғни әр аймақтың өзіндік белгілі бір маманданған салалары бар екен, осыдан көруге болады. Мамандандыру ұғымы сіздерге таныс болатын. Олай болса қазір әртараптандыру ұғымымен танысып өтейік. Яғни әртараптандыру дегеніміз шығарылатын өнімдер мен қызмет түрлерін көбейтуді және өнімді өткізуде нарықтың бағамын анықтау, сонымен қатар оған бейімделу, сонымен бірге өндірістің тиімділігін арттыру және экономикалық пайда алу мақсатында өндірістің жаңа түрлерін игеру болып саналады. Яғни әртараптандыру бірнеше түрге жіктеледі. Ол байланысы бар салалар және байланысты емес деп жіктеледі. Соның ішінде байланысы бар салалар ол тік бағыттағы және көлденең бағыттағы болуы мүмкін. Ал тік бағыттағы ол тікелей және кері деп, ал және көлденең бағыттағы бұл өнімде өнім түрлерін көбейту, нарықты кеңейту сияқты ұғымдармен тікелей байланысты. Енді осыларға қысқаша тоқталып кетсек. Яғни жалпы әртараптандырудың түрін анықтаудың негізгі критерийі ол бірігу қағидаты.
Яғни жаңа айтып кеткенімізде тік бағыттағы әртараптандырудың негізгі ұстанымы бұл жаңа өнімді игеру болып саналады. Ол интеграциялы, яғни тікелей және кері интеграциялау негізінде жүзеге асады. Яғни тікелей интеграция кезінде кәсіпорын бұрын дистрибьюторлар орындайтын жұмыстарды өздері қосып алады. Ал кері интеграциялау кезінде кәсіпорын бұрын жеткізушілер орындаған жұмысты өздеріне қосып алады екен. Келесі кезекте көлдөлің әртараптандырудың мәніне тоқталып кетейік. Яғни бұл жерде компанияның негізгі профилі шеңберінде қолданыстағы немесе жаңа технологиялар базасында жаңа өнім түрін шығару. Сонымен бірге өнімді өткізу жолдарын кеңейтеді деседі екен. Ал байланысты емес әртараптандыру бұл кәсіпорынның негізгі қызметінен тікелей байланысы жоқ, қызмет бағыттарын яғни қамтып өтеді екен. Енді кезекте оқушылар жалпы әртараптандыру мен мамандану түрлеріне тоқталып кетейік. Ол негізі төрт түрден тұрады. Осылардың айырмашылықтарын қарастырып өтейік. Яғни әртараптандыру, тауарлық әртараптандыру дегеніміз бұл нарыққа әртүрлі өнімдер және қызметтер ұсыну болып саналады. Ал тауарлық мамандану болса, нарыққа басым түрде бір өнім немесе қызметтер түрін ұсынумен ерекшеленеді екен. Ал нарықтық әртараптандыру дегеніміз бұл бірнеше нарықта жұмыс жасау мүмкіндігі. Ал нарықтық мамандандырудың ерекшелігі бір нарықта жұмыс жасаумен ерекшеленеді екен. Сонымен қатар өндірістік әртараптандыруда да бұл бір мезгілде өндірістік қызмет пен қызмет көрсетудің бірнеше түрін жүргізу мүмкіндігіне ие деген сөз. Ал өндірістік мамандандырудың ерекшелігі бұл өндірістік қызметтің немесе қызметтің бір түріне ғана басымдық береді. Сонымен бірге әртараптандырудың басқару немесе функционалдық қызметінде бір мезгілде басқару қызметінің бірнеше түрін жүзеге асыру мүмкіншілігіне ие. Ал мамандандырудың басқару қызметінде, яғни басқарушылық қызметтің мамандандырылған түрлерін жүзеге асырылуымен сипатталады екен. Келесі кезекте жалпы оқушылар аймақтық мамандандыру, жалпы яғни мемлекеттік деңгейде айтарлықтай үлеске ие болатын әрі арзан өнімдендіруге немесе қызмет түрін ұсынуға жағдай жасайды. Жалпы аймақтық мамандандырудың өзі екіге бөлінетін білесіздер, ол ішкі және сыртқы мамандану. Ішкі мамандану бұл аймақтың шаруашылық кешенінде маңызы жоғары, яғни қандай да бір немесе бірнеше саланың дамуынан басым көрінеді. Ал сыртқы мамандану дегеніміз бұл тек аймақтық қажеттіліктерді қанағаттандыруға емес, сонымен бірге оларды басқа аймақтарда іске асыруға бағытталған тауарлар мен қызметтер көлемі және құрылымымен анықталады екен. Келесі кезекте оқушылар жалпы біздің қарастыратынымыз, яғни Қазақстан аумағының әлеуметтік экономикалық даму деңгейлері, олардың өзіндік аумақтық айырмашылықтары, экономикалық әлеуетіне және экономикалық құрылымдарына байланысты, яғни экономикалық көрсеткіштерге ұқсас аймақтың алты тобы ажыратылады екен. Ендеше осы экономикалық алты топтарымен танысып өтсек. Бірінші топ, яғни бірінші топқа жан басына шаққандағы орташа табысы мен республикалық деңгейдегі ең жоғарғы деңгей тән және әртараптандырылған салаға ие, қаржы секторы мен жоғары ғылыми техникалық әлеуетке ие болып саналатын еліміздің республикалық деңгейдегі қалалары Нұр-Сұлтан, Алматы және Шымкент қалалары жатады. Ал екінші топта оқушылар, бұл жерде минералдық ресурстарға бай Атырау және Маңғыстау облыстары құрайды екен. Енді бұлардың ерекшелігі бұл аудандарда жан басына шаққандағы табыс өте жоғары деңгейде. Бірақ бұл аймақтың негізгі проблемаларын қарастырып өтетін болсақ, мұнда шикізат пен өнеркәсіп өндірісінің көбінесе мұнай өндіруге ғана мамандануы, яғни әртараптандырылмаған өнеркәсіп және дамымаған ауыл шаруашылығын айтуға болады. Енді бұл аймақтардың ауылдық жерлерінде табыс деңгейі төмен, сонымен бірге жұмыссыздық басым, инфрақұрылым артта қалған және аудан орталықтары, яғни шалғай орналасқан екен. Яғни осындай проблемалары да бар. Ал үшінші топты жалпы табиғи минералдық ресурстары бай Шығыс Қазақстан, Қарағанды және Павлодар облыстары құрайды. Яғни бұл аймақтың да негізгі проблемалары бұл шикізатқа бағдарлану, шикізат базасы өңделуінің яғни жоғарғы дәрежесі, өнеркәсіптің әртарапты болмауы сияқты мәселелерді айтып кетуге болады. Ал келесі кезекте оқушылар төртінші топ қандай аймақтар құрайтынын танысып өтейік. Яғни төртінші топта бұл Ақтөбе, Жамбыл, Қостанай және Түркістан облыстары жатады. Яғни олар да табиғи ресурстарға және ауыл шаруашылық жерлеріне бай.
сонымен бірге Ақтөбе және Қостанай облыстарында халықтың орташа жан басына шаққандағы табысы яғни республикалық орташа деңгейден жоғары көлемде. Бірақ бұл аймақта да біраз проблемалар бар. Оның ең негізгісі ауыл шаруашылығына қызмет көрсететін өндірістің баяу дамуын айтуға болады. Келесі кезекте оқушылар 5-ші топты құрайтын облыстармен танысып өтейік. Яғни 5-ші топты бізде Батыс Қазақстан және Солтүстік Қазақстан облыстары құрайды. Яғни бұнда негізінен машина жасау саласы дамыған, сонымен бірге жалпы ауыл шаруашылық жерлерінің маңызды учаскелері бар. Енді дегенмен бұл аймақтың да өзіндік проблемалары бар. Ол проблемалар машина жасау кәсіпорындарында, яғни бірінші кезекте бұл қорғаныс кәсіпорындарындағы күрделі жағдайды айтуға болады. Және де ауыз судың өткір тапшылығы, сонымен бірге мынау Батыс Қазақстан облысындағы мұнай газ саласының экологиялық салдар сияқты біраз проблемаларды айтып кетуге де болады. Және соңғы 6-шы топ бізде Ақмола, Алматы және Қызылорда облыстарын қамтиды. Яғни бұның ішінде Қызылорда облысының Құмкөл кен орындарындағы мұнай өндіруді қоспағанда осы аймақтардың көпшілігі барлығы дерлік ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірумен айналысады. Енді сондықтан бұл аймақта да біраз проблемалар бар. Оның негізгілеріне тоқталып кетсек, өмір сүру деңгейінің төмендігі, сонымен бірге инфрақұрылымы нашар дамыған, көптеген аудандары орталықтардан алшақ орналасқан және де елді мекендердің тауар өткізу нарықтарымен әлсіз байланысы, ауыз су тапшылығын айтып болады. Сонымен бірге Қызылорда облысындағы бұл арал мәселесі сияқты проблемаларды қозғап кетуге болады. Келесі кезекте оқушылар, жалпы Қазақстан аймақтарының ішінде біз Шығыс Қазақстан мысалында экономикалық әлеуметтік жағдайға SWOT талдау жасап көрейік. Яғни оның ішінде мықты жақтары қандай, әлсіз жақтары қандай ол аймақтың қандай мүмкіндіктері бар және қандай қауіп-қатерлер ол аймақта кездеседі, осыны талдап өтейік. Бірінші кезекте оқушылар, жалпы Шығыс Қазақстанның әлеуметтік экономикалық жағдайының мықты жақтарына тоқталып өтсек. Яғни бұл аймақ шикізат қорының молдығымен ерекшеленеді, яғни түсті металға өте бай аймақтардың бірі. Арзан электр энергиясы орны бар, яғни бұл жерде біз көптеген су электр станциялары ірі еліміздегі осы шығыс экономикалық аймақта орналасқан, осымен түсіндіруге болады. Және ауыл шаруашылық жайылым жерлерінің көптігі, сонымен бірге тарихи және табиғи туристік нысандардың көптігі, яғни бұл да туризмді дамытуға зор мүмкіндік деген сөз. Сонымен бірге су қорларының молдығы. Еліміздің ең ірі және әрі су мол өзені Ертіс өзені осы аймақ арқылы ағып өтеді. Келесі кезекте Шығыс Қазақстанның әлеуметтік экономикалық жағдайының әлсіз жақтарын қарастырып өтсек. Яғни мұнда жолдардың сапасының төмендігін айтуға болады. Сонымен бірге бұл аймақта табиғи апаттар жиі болып тұрады. Және де халықтың табыс деңгейінің төмендігін айтып кетуге болады. Сонымен бірге барлық өндіріс нысандардың, яғни темір жол желісімен байланыспағанда бұл үлкен әлсіз жағдай деп айтуға толық негізі бар. Оқушылар, келесі кезекте жалпы Шығыс Қазақстан әлеуметтік экономикалық жағдайының мүмкіндіктерімен танысып өтейік. Қандай мүмкіндікке ие? Бұл арзан еңбек күші. Екіншіден, Қытай және Ресей секілді ірі мемлекеттермен шектесіп жатуы бұл үлкен мүмкіншілік деген сөз. Және шикізат бағасының арзандығы, сонымен бірге дайын өндіріс базасының болуы және халықаралық транзиттік жолдардың өтуі бұл аймақтың мүмкіншілігін арттырады. Ал келесі кезекте оқушылар Шығыс Қазақстанның әлеуметтік экономикалық жағдайынан туындайтын қауіп-қатерлерді қарастырып өтейік. Бұл бірінші кезекте өңір экономикасы тек шикізатты өндіру және оны өңдеуге негізделген. Екінші кезекте ірі өндірістік қалалар экологиясының нашар болуы. Яғни республикамыздағы ірі экологиясы нашар қалалардың бірнеше осы шығыс экономикалық ауданда, соның ішінде Өскемен, Риттер, Зырян сияқты металлургия орталықтарын айтып өтуге болады. Сонымен бірге аудан экономикасы деңгейінің әртүрлі болуы және де жол қатынасының нашар дамуы сияқты қауіп-қатерлерді айтып кетуге болады. Жақсы, олай болса оқушылар, біз тапсырмалар орындауға көңіл бөлейік. Сіздерге ұсынылатын тапсырма жергілікті аймақта экономикалық дамуына кедергі болатын мәселелерді анықтаңыз. Және де кездесетін мәселелерді шешудің екі жолын ұсыныңыз.
жауап үлгісін қарастырып өтейік. Яғни, әр аймақта экономиканың дамуына кедергі болатын мәселелер әр түрлі болуы мүмкін. Ол енді аймақтың ерекшеліктеріне байланысты. Оның ішінде инфрақұрылымның нашар дамуы болуы мүмкін. Бұл жол мәселесі, таза ауыз су мәселесі, байланыс мәселесі сияқты мәселелерді айтуға болады. Және еңбек күшінің жетіспеуі немесе халық санының аз болуы. Бұл тұтынушылардың аздығы, яғни сұраныстың жоқ болуына өз әсерін тигізеді. Және климаттың қолайсыз болуы да мүмкін. Сонымен бірге ресурстардың аздығы болуы да мүмкін. Енді бұл мәселелерді шешудің қандай жолдары бар, соны қарастырып өтсек, бұл инфрақұрылымды дамыту ең бірінші кезекте, және халық санын арттыруға ықпал жасау сияқты тағы басқа мәселелерді айтуға болады. Келесі кезекте оқушылар сіздерге өздік жұмыс ұсынылып тұр. Яғни төменде берілген кедергілердің бірін пайдаланып, өз аймақтарыңыз мысалында шешу жолдарына ұсыныстар жасаңыз. Ол туризм саласындағы, денсаулық сақтау саласындағы кедергі болуы мүмкін, немесе инвестиция тарту, және де жұмыссыздық, сонымен бірге қоршаған ортаға зиян келтіретін өндірістер жайындағы кедергілердің бірін таңдай отырып, өз жобаңызды ұсыныңыз. Олай болса, оқушылар, сабағымызды қорытындылайтын сәтке де жеттік. Біз бүгінгі сабақта сіздер жалпы талдау негізінде Қазақстан аймақтарының экономикалық даму кедергілері және оларды жою жөніндегі ұсыныстар әзірлеуді үйрендіңіздер. Осымен біздің кезекті сабағымыз аяқталды. Білім алаңында келесі кездескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – жай және күрделі эфирлер. Бүгінгі сабақта жай және күрделі эфирлердің құрылымдық формулаларын құрасыз, жай және күрделі эфирлердің алыну реакцияларының теңдеулерін және қасиеттерін қарастырасыз. Балалар, жай және күрделі эфирлердің қолданылуына тоқталайық. Ароматизаторлар тағам өнеркәсібінде және еріткіш ретінде қолданылады. Олар тәтті құрамында, еріткіш ретінде, йогурт құрамында, сондай-ақ газдалған сусындар ретінде, мармелад құрамында кездеседі. Жай және күрделі эфирлердің құрылымына тоқталайық. Жалпы эфирлер жай және күрделі болып жіктеледі. Жалпы формуласы жай эфирлердің ROR'. Бұл жерде радикалдар әр түрлі немесе бірдей болу мүмкін. Сондай-ақ күрделі эфирлер RCOOR'. Яғни бұл жерде де радикалдар бірдей немесе әр түрлі болу мүмкін. Жай эфирлер жөнінде түсінікті қалыптастырып өтейік. Жалпы балалар, жай эфирлер дегеніміз құрамында оттегі бар, радикалдармен байланысқан оттекті органикалық қосылыстар. Бұл жерде радикалдар R және R' бірде радикалдар болуы мүмкін. Сондай-ақ R-R' әр түрлі болса, оларды біз әр түрлі құрылымды жай эфирлерге жатқызамыз. Мысал ретінде құрылымдық формулаларына қарайтын болсақ, диэтил эфирі оттек арқылы жалғасқан, метил-бутил эфирі, сондай-ақ ди-изопропил эфирі, сонымен бірге этил-изобутил эфирінің жай эфирлердің құрылымдық формулаларын қарастыруға болады. Жай эфирлерді одан әрі жалғастырайық. Қарап отырсаңыздар, яғни формуласы ROR'. Бұл жерде радикал ішінара оң зарядты, оттек сыртқы электрон санына байланысты ішінара теріс зарядты, сондықтан радикалдар оттекке қарай тартылады. Мысал ретінде диметил эфирі, екі радикалы бар диметил эфирі. Сондай-ақ этил пропил эфирі радикалдары әртүрлі. Диметил эфирінің және этил пропил эфирінің шарөзекті модельдерін көріп тұрсыздар. Күрделі эфирлерге тоқталайық. Күрделі эфирлер құрамында
RR штрих, яғни бірдей немесе әртүрлі радикалдар кездеседі. Сонымен қатар ол күрделі эфирлер, жануар, өсімдік майларының құрамында кездеседі. Жалпы формуласына қарайтын болсақ, бұл жерде көміртегі ішінара оң зарядты, оттек ішінара терс зарядты. Ендеше бұл жерде көміртек SP2 гибридтелген бұрышы 120 градусты жасайды. Ал соңғы радикал бұл спирттер құрамынан алынады. Мысалы ретінде бұл күрделі эфирлер әр түрлі иісті қосылыстарды түзеді. Мысалы ретінде бутил ацетат, яғни банан иісті, немесе амил ацетат, лимон иісті болып келеді. Және оның шар өзекті модельдерін көрулеріңізге болады. Күрделі эфирлердің номенклатурасына тоқталайық. Күрделі эфирлердің құрылымдық формуласына сәйкес, біз олардың атауларын қарастырайық. Қарап отырсаңыздар, бірінші бөлігі қышқыл бөлігі, екінші бөлігі спирт бөлігі. Жалпы біз жүйелік номенклатура бойынша атаймыз. Түстеріне қарайтын болсаңыздар, радикал ең алдымен оқылады, одан кейін қышқылдың атауы аталады, және ат деген жұрнақ жалғанады. Мысал ретінде этил пропионат, немесе пропион қышқылының этил эфирі. Күрделі эфирлердің изомерленуіне тоқталайық. Мысал ретінде эмпирикалық формуласы берілген С4H8O2. Осы эмпирикалық формулаға сәйкес, біз келесі құрылымдық формуларды әртүрлі атауымызға болады. Мысал ретінде этил ацетат, немесе сірке қышқылының этил эфирі. Келесі қосылыс изопропил формиат, немесе құмырсқа қышқылының изопропил эфирі. Келесі қосылыс пропил формиат, немесе құмырсқа қышқылының пропил эфирі. Метил пропионат, яғни бұл қосылыс пропион қышқылының метил эфирі деп оқылады. Жай эфирлердің алынуына тоқталайық. Жалпы жай эфирлер спирттердің дегидратациясы нәтижесінде алынады. Мысал ретінде бір атомды спирт этанол, келесі этанолмен әрекеттесіп, күкірт қышқылы катализатор қатысында қыздыру нәтижесінде диэтил эфирі және су түзіледі. Келесі Вильямсон синтезі. Мысал ретінде йод этан, біз натрий метилатын қосамыз, нәтижесінде метил этил эфирі және натрий йодиді түзіледі. Жай эфирлердің келесі алынуына тоқталайық. Бұл жерде изопропил спирті күкірт қышқылы катализатор қатысында 180 градуста диизопропил эфирі алынады. Сондай-ақ бутил спирті, келесі бутил спиртмен әрекеттесіп, катализатор ретінде калий гидросульфатын қосу нәтижесінде 100 градуста дибутил эфирі және су түзіледі. Күрделі эфирдің алынуына тоқталайық. Күрделі эфирлерді алу үшін пропан қышқылына этанолды әрекеттесіп, қышқыл катализаторы қатысында күрделі эфир пропан қышқылының этил эфирі және су алынады. Бұл қосылысты этил пропионат деп те оқимыз. Келесі қосылыс құмырсқа қышқылы этил спиртімен әрекеттесіп, нәтижесінде құмырсқа қышқылының этил эфирі немесе этил формиат және су түзіледі. Келесі қосылыс сірке қышқылы, сірке қышқылы фенолмен әрекеттесіп, нәтижесінде сірке қышқылының фенил эфирі немесе фенил ацетат және су түзіледі. Жай және күрделі эфирлердің физикалық қасиетіне тоқталып өтейік. Жай эфирлер ол өзіне тән иісті сұйық заттар, балқу және қайнау температуралары спирттерге қарағанда төмен болып келеді. Өйткені осы гидроксотоп полюсті байланысы жоқ болғандықтан. Ал күрделі эфирлер суда жеңіл болып келеді. Ұшқыш және хош иісті заттар, балқу қайнау температуралары спирттерге қарағанда төмен болады.
Күрделі эфирлердің қасиеттеріне тоқталып өтейік. Қарап отырсаңыздар, әртүрлі радикалды қосылыстар, яғни карбон қышқылдары бір атомды спирттермен әрекеттесіп, түрлі күрделі эфирлер түзеді. Мысал ретінде, шие, алма, алхоры, мандарин, ананас, таңқурай, банан, шабдалы, алмұрт сияқты хош есті заттар түзіледі. Бұлардың барлығы күрделі эфирлерге жатады. Жай эфирлердің химиялық қасиетіне тоқталып өтейік. Жалпы жай эфирлер реакцияға түсу қабілеті төмен болып келеді. Сондай-ақ йод сутек күкірт қышқылы қатысында оңай ыдырайды. Сонымен қатар су және сілті қатысында гидролизденбейді. Сонымен қатар жай эфирлердің ерекшелігі күшті негіз, тотықсыздандырғыш, сұйытылған қышқылдарға тұрақты болып келеді. Ендеше келесі реакция теңдеулерін қарастырайық. Жай эфирлердің химиялық қасиетінде ең алдымен метил этил эфирі йод сутекпен әрекеттесіп, нәтижесінде йод метан және этанол түзіледі. Келесі реакция метил бутил эфирі йод сутекпен әрекеттесіп, нәтижесінде йод бутан және метанол түзіледі. Жай эфирлердің келесі химиялық қасиеті ол диметил эфирі концентрлі тұз қышқылымен әрекеттесіп, суық ерітіндісі қатысында диметил аксони хлориді қосылысы түзіледі. Яғни қарап отырсаңыздар, бір комплексті тұз түзіледі, көріп тұрсыздар. Күрделі эфирлердің химиялық қасиетіне тоқталып өтейік. Жай эфирлермен салыстырған кезде күрделі эфирлер гидролизденеді. Төменгі қосылыстар жеміс иісті, түссіз, ұшқыш, сұйықтықтар болып келеді. Жоғары қосылыстар түссіз, балауыз тәрізді қатты заттар түрінде кездеседі. Сондай-ақ күрделі эфирлер ол жеміс эфирлері құрамында 8-ден көп емес көміртегі атомдар бар, сұйықтықтар болып келеді. Мысалы, этил бутират эфирін қарастыруға болады. Күрделі эфирлердің химиялық қасиетіне тоқталып өтейік. Жаңа ғана айттық, жай эфирлермен салыстырғанда күрделі эфирлер гидролизденеді. Ендіше гидролиздену реакциясы ең алдымен сабындану реакциясын қарастыруымызға болады. Яғни ол мысал ретінде этил ацетат сумен әрекеттесіп, қышқыл катализаторы қатысында сірке қышқылы және этил спирті түзіледі. Ал сілтімен реакциясында этил ацетат сілтімен, яғни натрий гидроксидімен әрекеттесіп, ерітіндісі қатысында натрий ацетаты және этил спирті түзіледі. Балалар, бүгінгі жай және күрделі эфирлер қасиеттеріне тоқтала отырып, келесі тапсырмаларды қарастырайық. Құмырсқа қышқылы метил эфирінің шар өзекті моделін көрсетіңіздер. Бұл тапсырманың жауабы құмырсқа қышқылының метил эфирі, яғни құмырсқа қышқылының метил эфирінің шар өзекті моделін көріп тұрсыздар. Келесі тапсырма. Мына қосылыстардың бірі судан жеңіл, ұшқыш, хош иісті сұйық заттарға жатады. Бұл тапсырманың жауабы күрделі эфирлер. Келесі тапсырма. Формулалары берілген жай эфирлерді атаңыздар. Жауабы метил бутил эфирі, немесе диэтил эфирі. Келесі тапсырма. Формулалары берілген күрделі эфирді атаңыздар.
Бұл тапсырманың жауабы пропил формиат, немесе құмырсқа қышқылының пропил эфирі. Келесі қосылыс метил пропионат, яғни пропион қышқылының метил эфирі. Балалар, бүгінгі жай және күрделі эфирлерді қорытындылайық. Бүгінгі сабақта жай және күрделі эфирдің құрылымдық формуларын қарастырдыңыздар. Сонымен қатар, жай және күрделі эфирлерді алыну реакцияларына және теңдеулерін қарастырып, олардың химиялық қасиеттерін қарастырдық. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.